Дослайк Ханзадаса. Бірінші кезең. Өзгелерден дара туған, бір намыстан жара туған. Бабасының батырлығы қан мен бойға таратылған. Алатаудай алашымның, қаратаудай баласым бар. Қастерлі алашымның, қорғаймын барасылы. Намысым қолдан бірмес, қазақтың баласы аман. Қастерлі алашымның, қорғаймын барасылың. Намысым қолдан бірмес, қазақтың баласы аман. Өр жүреппен намыс туым желбіреткен. Белдескеннің белі түзіп, егескенді еңіреткен. Алатаудай алашымның, қайпас қайсар баласым бар. Қастерлі алашымның, қорғаймын барасылың. Намысым қолдан бермес, қазақтың баласы аман. Қастерлі алашымның, қорғаймын барасылың. Намысым қолдан бермес, қазақтың баласы аман. Ассалаумалейкум, құрметті және де тұрақты қосылай бағдарламасын көрермендер, аптабасы дүйсенбі осы апта сіздерге жағымды жаңалыққа, қуанышты мерекелі берекелі кештерге толы болсын. Қосылай ұжымы жұмыста кірісті, осы апта бір жемісті апта болғалы тұр, себебі бізде қосылай Ханзадасы басталды. Қазақ елі, бүгін эфирде 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар қосылай Ханзадасының алғашқы кезеңі таныстыру басталады. Енді қатысушы жігіттердің барлығына сәттілік тілейміз. Жігіттер, сіздердің қобалжуларыңыз бізге қатты сезіліп тұр. Сіздер мықтысыздар, сіздер күштісіздер. Сіздерге біз сенеміз, бәрі жақсы болады. Сіздер ең мықтысыздар, жігіттер. Ал құрметті көрермен, енді одан бұрын кереметтей жаңалықтармен, қуанышты жаңалықтармен эфирімізді бастағымыз келіп тұр. Өткен туған күн болып кеткен, біздің ортамыздағы ең сұлу да сымбатты, ең көркем жан, сондай ақылды әйел деген бір өзіміздің атқа ие. Алия ханымның өткен туған күнмен құттықтасақ па деп отырмыз. Келіңіз, Алия ханым. Алия ханым, ортаға. Туған күніңізбен, туған күніңізбен, туған күніңізбен, Әлия ханым. Туған күніңізбен. Қымбатты Әлия ханым, сізді келіп жеткен туғаныңызбен шын жүрекпен құттықтай отырып, осы керемет апамның шайын сізге сыйға тартамыз. Әрдайым осылай жас көрініп, жадырап, жайнап, Аллаһтың қалауыменен теңіңізді тауып, бүгінде бақытты болуды біз сұраймыз. Альмира әріптесім айтқандай, ақылды әйел, сұлу, көрікті әйел деген атқа сіз әбден лайықсыз. Туған күніңізбен апамның шайы сізге.
Red Box сынған кереметтей бокс өзіңізге табыстағалы отырмыз. Бұл Red Box-та барлық жиынтықтары жетеді. Ол жақта ер азаматтарға да, қыз балаларға да арналған бокстардың түрі бар. Өзіңіздің әріптесіңізге, досыңызға сыйлық іздесеңіз, Red Box көмекке келеді, сізге кереметтей бокс. Аман болыңыз, бар болыңыз, біз сізді қатты жақсы көреміз. Жайғасыңыз. Келесі кезекте дәл бүгінгі берекелі мерекелік кеште өмірге келген еңлік қызымызды ортаға шақырайық. Келіңіз. Туған күнім менен, туған күнім менен, туған күнің мен еңлік. Туған күнім менен. Еңлік, сіздің де келіп жеткен туғаныңызбен құттықтаймыз. Ешкімді бөліп жармай, сізге де апамыздың шайын ұсынам. Бақытты болыңыз, баянды болыңыз, ғұмырлы болыңыз, тұғырлы болыңыз, еңсеңіз тік, қадамыңыз нық, елге елеулі, халқа қалаулы азаматша болыңыз. Тағы да Red Box сұнған кереметтей сыйлық өзіңізге боксты сыйлыққа тартамыз. Аман болыңыз, бар болыңыз. Бұйырса осы қосылайықтың студиясында тезірек ұзатылып кетіңіз дегім келеді. Келесі кезекте өзіміздің сүйікті де сүйкімді әріптесіміз Назеркенің де туған күні бүгін. Назерке, ортаға келіңіз. Туған күнім менен, туған күнім менен, туған күнің мен Назерке, туған күнің біз әр дайым бағдарламада ауызға тие кетеміз. Біздің осы сырттағы жауынгерлердің бірі бірегейі Назерке, Назерке келіп жеткен туғанымен құттықтаймыз. Өзі сондай жайдарлы, көңілді, ақ көйлі, пейілі кең қыздарымыздың бірі. Назерке, пейілің кем болса, өмірде кем болмайсың. Деніңе саулық, отбасыңа амандық тілей отыра, ешкімнен бөліп жармай, бір келі апамның шайын бүгінгі туғанымызға сыйлаймыз. Назеркенің де айтары бар екен. Барлықтарыңызға үлкен алғысымды білдіремін. Бүгін менің анамның да туған күні, мама туған күнім құтты болсын. Мен сізді қатты-қатты жақсы көрем. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Есімі? Разия. Разия қаным, туған күніңіз құтты болсын. Назеркенің анасында шын жүрекпен туған күнімен құттаймыз. Мына сыйлық Red Box-тан сыйлық сізге. Апамның шайын анаңызға апарасы, мына сыйлық өзіңізге. Жақсы ғой, аман болыңыз. Біздің үміткерлерімізге жауап беретін редакторлардың бірі Назерке. Енді қымбатты көрермен қосылайық жұмысын бастайды бүгін бәйге, бүгін Ханзада. Ал сіздердің алдарыңызда Бауыржан Сәкенұлы және де Альмира Асқатқызы. Құрметті көрермен, эфиріміз басталды. Және де ортаға кімді шығарам, және де қандай жаңалықтар бар десеңіздер, өткен эфирлерде біздің бір алғашқы жұбымыздың сөзге келіспей жүргендерін көбірек естіп біліп жүрген едік. Ол үшін экранға назар аударайық, кімнен бірінші эфирді бастаймыз. Екі аптаға ұшып кетем басқа елге. И Тима соған кішкене наразы болып. Мен бұндай заттарды осы жерде отырған қатысушылардан алдым білуім керек. Бір қызға сөзім өтпегені мен маған ашиды сол. Ұшатынын ескертпеген қызыңның мақсаты не? Мен алыста болсам, Тим алыста болса, біз ана каскайтсыз араға шықтық. Сол махаббатты тексереміз де. Сен екі апта ар жақта демалып жүрсең, мен осы жерде сенсіз қалай күнімді көшіремін? Кешіремін мен сол ма? Миыңа келмеді ма? Тексерсің мен ара қатынасың текке кетпесін. Қанша айт, былай да айт, алай да айт, сенің мұншақты Аринаға ешқандай сөзің өтпейді. Сәлден кейін қосылайық жобасында. Біздің жұбымыздың қандай жаңалықтары бар екен, білетін боламыз міндетті түрде. Біздің студияда Мұса келді, тағы кім бар? Нұрсұлтан әлі де хабар жоқ. Нұрсұлтаннан Шымкент қаласында қашан келетіні белгісіз. Келеме жалпы деген сұрақ. Бүгін ер жігіт жоқ екен. Білмейміз, сәлден кейін мүмкін көріп те қалармыз. Келетін болса. Мұса, қалыңыз қалай? Жаңа орта. Микрофонды берсеңіздер Мұсаға. Ал, ассаламу алейкум баршаңызға, қайырлы күн. Апта басы дүйсенбі сәтті, берекелі, қайырлы күн болсын. Барлық қатысушыларға сәттілік. Ал, жігіттер, нағыз өнерлеріңді, өздеріңнің бойларындағы барлық жақсы қасиеттеріңді көрсететін
сыналатын кез, қыздарға да, елге де, әкешелеріңе барлықтарыңа сәттілік тілеймін. Сіздерге де сәттілік, көргеніме өте қуаныштымын. Рахмет, рахмет. Я енді жігіттер, қобалжу бар, мен түсінем, бірақ сөйлемей қойу жоғынан қой. Кәдімгідей сөйлеп пікір айтайық, барлықтарыңыз үндемей студия тыныштық болып кетті ғой. Тима, Нұрдәулет, Расулбек, Әлібей, сөйлеңіздер. Ассаламу алейкум баршаларыңызға, қайырлы күн, күндеріңізге тек сәттілік. Енді біздің аптамыз осындай жігіт сұлтанымен, ханзадалықпен басталып жатыр ғой. Барша осы жердегі адамдарға, жігіттерге именно бәріне сәттілік. Құдай қаласа, бәріне сәттілік тілеп, өзіме жеңіс тілеп жатырмын. Ой, рахмет, рахмет. Нұрдәулет. Ассаламу алейкум, барша қазақ елі, қырғыз елі, жалпы әлемге. Енді негізінен мен алдыңғы жылы қатыссам да, қазір қобалжу деген өте керемет болып тұр. Өйткені мен ешкімді менсінбеушілік, мен бұл қатысқанмын деген сияқты ондай жоқ. Барлығын мен өзіме фаворит көремін, қарсылас көремін. Енді барлығынан сәттілік тілеймін. Бір басты қарсылас кім сияқты болатын сияқты енді бар ма? Негізі барлығы бірдей сияқты. Бәрі бірдей сияқты ма? Барлығы бірдей қарсылас болады негізі, мықты жігіттердің барлығы. Енді өзімді де мықты деп санаймын, берілмеймін, ары қарай күресем. Бірақ шыны керек, мен алдында бойға шыққан кезде бой қобалжымап едім. Қазір енді натур кәдімгі қобалжып тұрмын. Қобалжып басамыз. Иә, Нұрдәулеттің сөзіне қосыламыз, құрметті көрермен. Биылғы жігіттердің дайындығын енді сөзбен айтып жеткізу қиын. Өздеріңіз сәлден кейін көре жатарсыздар. Таныстыруды міндетті түрде бастаймыз, бірақ біз алғашқы жұбымыздың әңгімесін естіп алсақ деп отырмыз. Арина, Тимур, ортаға келіңіздер. Жайғасыңыздар. Тимур, Арина, көңіл күй қалай, бәрі дұрыс па? Жақсы, шүкір. Бәрі жақсы, керемет. Кездесулер болып жүр ме? Енді ұрсығаннан кейін бір кездесуге барып келгеніміз бар. А, ұрсып үлгердіңіздер ме? Иә, Әлмира хан, біздің енді Тимур айтқан кездесу қалай болған, баршамыз бірге көріп алайық. Өте керемет кездесу болды. Менің бауырларыма, достарыма үлкен-үлкен алғыс. Бізге осындай кездесу сөйлеп бергеніне. Бірақ енді бізде әліге дейінде былай өзі бір күн жақсы, бір күн жаман. Сондай бір құбылмалы ауырай болады ғой, дәл сондай біздің. Неге олай ола? Неге? Неге бір күн шуақты болып тұрмайды бір қалыпты, Тимур? Иә, мен айтып кете салайыншы енді. Кездесу күшті өтті негізі. Бірінші рет бардым осындай жасауға. Күшті жасадым. Неге десеңіздер, біз уже сол қанымызға сынып кеткен ғой, ұрсу. Сол үшін жаманда негізі әдет болып кеткен ғой, біз ұрыспасақ. Басыңыз ауыра ма? Басымыз ауырады, жүре алмаймыз да, кімнің бауыржанаға. Егер мысал сөзге келіп қалдық, кешеде сөзге келіп, ұрсып. Енді мен Құдай қаласа екі күннен кейін ұшамын ғой. Иә, екі күннен кейін соған кішкене ол наразылы болып, ойбай. Конечно, наразы боламын. Енді бұл жерде бәрі жұптармен, қыздармен отырғаннан кейін жігіт сұлтаны бұл жерде ханзадалыққа енді бәріміз таласып жатқанда менің сүйенішім, менің артқа былай поддержка дейді ғой, ондай адам болмаса. Нағыз керек кезде кетіп бара жатқаны жаныңа батады. Иә, именно поддержка керек моментте кетіп бара жатқаны маған ол сәл ауырлау. Неге ол оны білді ғой, ханзадалық болатынын білді. Бұл болмаса атеист деді ма? Мен Альмира ханым шын айтайын, мен білген жоқпын ханзада болатын. Содан кейін билетін алып болғаннан кейін шықты ғой ол, болады деген сияқты. Негізі сенің қолдауыңды мен алыста болса да, сен жүрегіме сезгенін қалаймын негізі. Иә, видео жіберіп тұрамын деп қойсаң. Иә, видео жіберіп тұрамын, иә, сәлемімді жіберіп тұрамын басқа елден дегенде. Мен күмәнім жоқ, Тимур алатынына сендім негізі. Иә, Тимур. Жоқ, просто бұл бәрін ойын күлгіге фукет аудар жер бадыр да, содан кейін бізде былай
дем құрлы нормальный сөйлесу болмай атыр. Бәрін көңілге күліп жеретті, сөйт бәрін жауаптысайды. Атак бұлай көзді ашып қарасаң тік жақтан. Бұл кәдімгідей үлкен проблема. Проблема емес деп ойлаймын, бауыржанға. Неге десеңіздер, мен осы Ханзада болатын кезде мен білген жоқпын. Билетін алып болғаннан кейін шықты ол Ханзада болады. Осы сізде, Альмира ханым, сіздер пятница күн ғана айттыңыздар ғой, болатын. Негізі, я жұма күні ғана айттық, бірақ енді оның алдында сәл Арина бізден сұраған еді, Ханзада қашан басталады деп. А, жоқ, мен осы күн кетем деген кезде біз айттық, ай, ол кездерде бір 15-ні таяу негізі Ханзада басталып қалу керек. Бізде әр жылы сондай бір күнде ұйымдастырылатыны бар деп. Мен айтқан болатын, ескерттім де. Енді мүмкін ұмытып кеткен шығар, енді қуанып билет алған кезде адам қуаныштан эмоцияға беріліп ұмытып кетеді ғой көп жағдайда. Иә, бірақ Альмира ханым, ол жағында түсіндім. Мен де енді жас бала емеспін ғой, бұған шынымен де сенемін. Бірақ просто сәл анандай да, мысалы ертең бұл осындай енді мисс болады ғой, сондай моментте мен әкемнің қасына болмаса Турцияға ұшып кетсем қалай қарайсыз? Мен де қазір білмеймін қашан болатынын. Жақсы қараймын дейді. Жоқ, жақсы қараймын мен. Мен өзім күшіме өзім сенетін адаммын. Мәссаған. Мен өзім тұрып кете беріп қайтамын. Жоқ, жоқ, енді мен өзім немді қалай айтсам болады енді идеяларымды. Енді өзім ойымды қалай істесем болады, соның бәрін Тимаға айтқанмын негізі, Ханзада да осылай осылай істесем болады деген. Бірақ қазіргі таңда қолдау білдіріп Тимурға пайдаңыз тиіп жатыр ма? Иә, көмектесіп жатыр. Иә, әрине, әрине. Енді көмектесіп беретіп келе жатқан кезде, бір күшті болып келе жатқан кезде, шетелге ұшып кеткен кезде Тимурдың дайындығының жаңа миындағы функциялары ауысып сәл дайындығы нашарлап қалады деген қорқыныш бар ма? Жоқ, мен поддержкасын бердім, қолын ұстап бәрін түсіндірдім. Қолын ұстап? Иә, қолын бүйтіп ұстадым да. Солай түсіндіресің ба, қолыңнан ұстап? Иә, қолын ұстап бәрін түсіндірген болатын бауыржан аға. Мен өз пікірімді айтып кетсем бола ма осы жерде? Қайырлы күн. Енді Арина қазір бізде ортаға шыққанда күшті сөйлейді ғой, білеміз. Сен уже бір сезон емес, бірнеше сезон отырсың ғой. Сен білдің бұл жерде ханзадалық болатынын. Сен айтып жатырсың қазір. Мен өзімнің күшіме сенемін. Сонда сен өз ер азаматыңды бүкіл халықтың біздің алдымызда түсіріп отырсың. Типа, мен кетіп қалсам Тимур қобалжып отыр дегендей. Уайымдама, сен кетсең де Тимур өзін көрсетеді деген ойдамын. Я, бірақ сен өткенде Тимур айтты ғой саған, билетті ауыстыруға болады деп. Сен сол билетті ауыстырып бір апта күтіп сосын кетсең болмайтын ба еді? Қазір отырсың да осы жерде шығып алып, мен енді сдалека буду поддерживать деген сияқты. Сендердің махаббаттарың, сенің Арина махаббатың бір наигранный сияқты. Алдында айтып кетті ғой, бір құрбыңа эфир деп жаздым депші. Сол сияқты деп ойлаймын. Тимур сені он любит больше, чем ты его. А ты как будто ойнап жүрсің Тимур. Но это правильно, что он любит меня больше. Ол дұрыс деп ойлаймын. Ер азамат қыздан қарағанда қаттырақ жақсы көреді деп ойлаймын негізі. Жоқ, просто енді айта салайыншы, билет ауыстыру дейсіздер. Билет ауыстыру үшін де сіздер білесіздер, жақсы ақша керек, иә. Ал менің жинап қойған ақшам уже қалай айтсам болады, бөліп қойған ақшам. Сен ол кезде екінші неделяға билет алған жоқсың ғой. Мен просто Тимаға қазір жаным ашып отыр да, сен істеп отқан нәрсеңе. Жан ашыма қойшы, ер азамат қой құрсын. Ер азаматтың басына не келмейді, не кетпейді дегенде ғой. Не үшін біз оны не істеу керекпіз? Иә, Мадинадай әпкесі бар, өзіңіз қолдап жүресіз. Әрине қолдаймыз, бірақ Аринаның істеп отқаны мүлдем дұрыс емес. Екінші аптаға ол кезде билет алмаған тұғын. Нұрдәулет. Жоқ, енді мынақта айтып жатыр ғой, анау ананы одан қаттырақ жақсы көреді екен, анау ананы қаттырақ жақсы көреді екен деген сияқты. Негізі махаббатты олай салыстыруға болмайды бір бірімен. Ал Арина, сен мына істеп отқаның мүлдем дұрыс емес. Қалай өз күшімен жету керек қой, бүйту керек қой, сөйту керек қой. Айда менің мысалы, Айда екеуміз сондай әңгіме болатын болса, бізде давным-давно соғыс болатын еді. Осында келіп мен қасымда жүр да, олшы бір шеге шұрып қақса да, ол маған ауадай бір андай не да. Жоқ, біз болады бір реквизит жасаватық, осы жерде реквизит жасаватық. Сол кезде ағаштың бір жағын ұстап, соны бүйтіп шұрып қағуға маған көмектесті да, ол маған приятно да, мысалы кәдімгідей бір андай жігерленесің да. Сондай жігер керек бұл жігітке. Мен айта салайыншы, енді ешкім түсініп отқан жоқ, мен негізі Мадина да айтып жатыр ғой, билетті ауыстырсаң да болатын еді ғой ендігі аптада дегенде. Мен уже оны ауыстырғанымды қайтейін, қазада бітіп қалады ғой негізі. Мадина, ойлансаңыздаршы, кішкене логика. Қатысушылардың жеткізгісі келгені, ертең енді құдай оның бетін арғысын, егер Тимур бір орынның біріне де іліне алмай қалса, сіз қайтып шетелден оралғаннан кейін өзіңізді кінәлі санап бір болады ғой. Тимур сізге ренжіп іште енді бәрібір сізден үміт күтті ғой, сондай бір дүние болып қалмай ма деген ой ғой. Жоқ, Альмира ханым, менің ойымша, мен өзім қалай беріп жатырмын іште бәрін, андай қалай айтсам болады, қолдауымды беріп жатырмын. Бір сөзім айтқанда айтып жатырмын, осылай осылай істесем болады. Менің өзім тастап кетіп бара жатырмын негізі.
мен құрым сестренкам бар ғой, Нұрай деген. Тимур да оны жақсы білет. Нұрайға айтып кеттім. Нұрай, өтініш, Тимурға көмектесіндер. Мен сендерге айтам, осылай-осылай істеніздер, сіздер соның қасына болып, кішкене деме беріңіздер дегенсе. Мен Нұрайға тапсырып кетіп бар жатқанмын. Нұрай да жақсы білет Тимур. Тапсырғаныңды не? Арина, сен хабарласам ғой саған. Хабарласқаннан не пайда? Маған сен менің қасында отырмасаң, былай көзіңнің жылылығыңды алмасам мен. Не қылам ол телефоннан? Тимур, бұл сәтті пайдаланып, сіз де шетелге жібермей алып қалғыңыз келіп отырған сияқты, бір апта ғана барасың деген сияқты. Альмира ханым, бірақ бұл кететін болса, бұл барып келсін да, мысалы, уже алып қойдым, анау-мынау сылтаулатып отыр ғой маған. Бұл кетсе кетсін. Бірақ ертең күн Арина, сен осы жерде мис болғанда, мен сенің алдында до конца болып саған көмегімді бере тұра. Сосын барам баратын жеріме. Ай, молодец, Тимур. Амина ханым, енді қазір бар ғой, Тимур бар ғой. Кім, Арина? Мандай қылып айтып жатыр да маған андай. Бүйті бұлай маған ұнаватқан жоқ негізі, Тимур. Енді сен көріп тұрсың, мені ол билетті алып қойдым уже. Ханзада білмей тұрып алып қойдым. Иә, дұрыс айтасың, Арина, тоқтаңдыршы, мен әңгімемді айтып тастайын. Айтшы, расында. Иә, шынымен де мұн жақта мен Аринаны қолдағым келіп тұр, Бауыржан мырза. Сен де қолдамайсың. Өзінің армандаған мемлекетіне қол жетіп жатыр екен. Осындай кезде Тима, сен өзің мұн жақта Аринаны сөзге қалдырмай, сен мұн жақта поддержкаңды беріп жерсең, онда ештеңе болмайтын еді. Былай қарасаң, өзінің басын ала алатын жігіт қой, 19-дағы сақал жоқ таптардай жігіт қой. Негізі жалпы. Шынымен де Тима, үйтіп Аринаны басып керек емес, наоборот, өзіңнің поддержкаңды бер. Осылай жүр. Шетелге барғанда осындай адамдардың жанына жақындама деп үйсіп өзіңнің ақылыңды айтсаң, Аринада саған риза болады деп ойлаймын. Бауырым, үйтіп ультиматум қойма сен андай. Миста мен сенмен до конца болам, Ханзада да сен менмен до конца болмадың ғой деп олай. Жоқ, мен жерде айтайын. Қазір ханым, кешірім сұрайын, бір минут рұқсат беріңіздер. Ерасыл өте дұрыс айттың. Бірақ Арина баратын жеріне, мысалы Турцияға барам деді ғой. Ол жақта мен уже жататын жерін, менің жақындарым, менің інім, ағам бәрімен сөйлесіп, тәтелерім бар, бәрін айтып қойғам, ескертіп қойғам. Ол жағынан ешқандай проблема жоқ. Бірақ Тимур, мен соңғы күндері ұзын құлақтардан естуімше, сіз қатты қызғаншақ болып кетті дейді. Иә. Соңғы апталарда. Неліктен, неге? Неге ондай қызғаншақ? Кімнен қызғанып жүрсің? Маған сол қызық. Осы күнге дейін Аринаны қатты ондай бір қатысушы жігіттерден қызғанбай жүріп, қалайша қызғанып қалдыңыз деген ой ғой. Альмира ханым, сөздің шыны керек бұл жерде. Жақсы, не үшін кімнен қызғанып жүргенін құрметті көрермен және де біздің Қосай ханзадасының алғашқы кезеңін таныстыруды бастау үшін біз жарнамаға барып келейік, жарнамадан кейін бірге көреміз. Менің жаным жай табады сенбесе. Дұрыс шешімға мендеше. Қымбатты көрермендер, жарнамадан оралдық. Мынау керемет төсбелгі біздің үздік болған, бірінші орын алған ханзадаға тағылатын болады. Дәл осы төсбелгіні ұту үшін дайындықтарың мықты болып, сөзден жаңылмай, сен тұр мен атайын деген жігіттің бірі болу керексіздер. Және де бұл ғана бір сыйлықпен шектелмейміз, сыйлықтарымыз өте-өте көп. Уақыт сағатында айта жататын боламыз, қымбатты көрермендер. Бүгін бізде Қосылай ханзадасы, ұмытпай өздеріңіздің ұлдарыңызға жанкүйер болыңыздар. Сәлден кейін бірге көрейік. Я, ал. Ортада? Иә, құрметті көрермен, негізі былтырлары бізде үлкен-үлкен кубоктар болатын, бірақ біз ойладық, кереметте осындай төсбелгіде қазір қалай айтсам екен, креативті көрінеді және де сондай қазіргі трендке айналған мықты осындай төсбелгіге ие болу үшін жігіттер барын салады. Бұны әдейі осы жерге қойып қоямыз. Жігіттер күнде соған қарап, қолдау алып, мотивация алып, ары қарай жүзден жүйрік, мыңнан тұлпар атануға жол табады деген ойдамыз. Өздерің шынды айтын болады, дәл осы жерге тұрсын. Иә, Арина, Тимур, сөз сіздерде. Бәрі дұрыс па? Жоқ. Қайтадан сөзге келдік. Қайтадан. Қайтадан. Андай бар ғой, бұлданатта жүреді бар ғой, білмеймін неге екен. Одан кейін уже ашу басылғаннан кейін сұраймын, не үшін бұлданды сен білмеймін деп, андай өзі білмейді неге бұлданғанын ше, шынымен. Қазір болмайды бар ғой, қызғаныш қайтадан. Кімнен қызғанып жүр, маған сол қызық. Ей. Мен айтам да, енді кеше бізге Мұса келді ғой жаңа қатысушы болып. Сол күннен бастап негізі Арина мен Мұсаның жақындастары көп болып кетті да, андай бірге тамақ жейді, бірге әңгімелері бар. Енді Тима, конечно, қызғанады.
Және қосайықтың сторисында да жүр ол нәрселер. Мәссаған. Бірге тамақ шетте Тима қайда болады ол кездерде? Баған ағада жек қағанымыз бар шығар. Тима, ұйықтатып кетті. Тима, сіз кешікпеу керек, сіз көрдіңіз ба? Эфирге кешіксеңіз, енді Арина Мұсамен тамақ ішеді. Жоғы, Альмира ханым, при чем тұт ол кешіктім, кешікпедім, бұл өзінен болу керек қой. Бірақ, құдай сақтасын, Альмира ханым, мен бұл жерде басқа бір қыздарға жақындап кетсем, бұл, ойбай, тентек боп қалады қой бұл. Мен не үшін буланып атыр, бірдеңе деп атыр қой маған? Просто мен Мұса келместен де алдын айтқам. Любой айтам. Мұса келместен қалай айттыңыз? Не деп айттыңыз? Қазір Мұса келсе деп айттыңыз ба? Тоқташ. Бауыржан мырза, осы жерде айтып кетсем бола ма? Осы әпедем. Жоқ, Айвера ханым. Ей, тас сосын бола. Жоқ, күлкіле дамаған ше. Не, ай. Сен тыныш бейді, күліп, серьезно әңгіме отыр бұл жерде? Қаражы күлмей айтам. Айвера ханым. Бәрді да Мұса келеді деп айтты. Сөйтіп мен айттым, ә, Мұса келеді походу деп. Мен де аузынан шыққаса, наут баған қарады да. Мұса келсе де сен оған подписка жасамайсың. Онымен сөйлеспейсің вообще дейді да. Әлі кеме қаған адамға бар ол қызғанып, мен маған ұрсып же өзімен өзі болданып. Не болды сонша десем? Рас, рас. Айтайыншы мен, ә. Енді мынандай ситуацияда сіздер бәріңіз білесіздер. Еңлікке, енді еңлік менің досым еді ғой, әлі кезінде досым. Ана күні аренада тамақ бітіп қалды да. Содан кейін еңлік маған, еңліктен сұрадым, бірдеңе бар ма, қарным ашып кетті дегенде, еңлік маған шоколад берді да. Сол шоколадты менің аузымнан екі есе шығарып алды осы. Жоқ, менде тамақ тұр негізі. Менде тамақ тұр. Пакеттің ішінде тамақ тұр. Но ол кеке барады да, әдейі қыл, әдейі көрініп тұр, әдейі болған нәрсе. Тима, сен сөзіңді бұрмалап, басқашылап сөйлемей-ақ қой. Ол мен тамағым бар, ол барады да басқа әдейі менің көзімше алып жатыр. Сосын мен айттым, менде тамақ бар ғой, бар алсай деген сияқты. Ол болмайтын нәрсе ғой, негізі бүйтіп қарап отырсақ. Бопты, ендігі күннен бастап мен... ешкімнен тамақ сұрамаймын. Жоқ, ешкімнен тамақ сұраған былай тұрсын, Бауыржан мырза. Енді именно Арина мен таңдағаннан кейін өзіме былай конкурент көрмеймін. Лично енді Мұсада да сезім жоқ қой. Иә, Мұса. Неге Мұсадан қызғанады, қазір есіме түсіп тұр. Былтыр, жоқ, осы жылдың бас жағына қарай, біз бір тойда болған кезде Арина Мұсамен бірге вальс билегені барлық аккаунттарға тарап кеткен екен, екеуі вальс билеп, Мұсамен Арина жараса ма деп. Сол видеолар кеше Мұса жобаға қатысушы болып келгеннен бастап, қайтадан орын ала бастады да, мына видео кімнің есінде деген сияқты. Мен ойладым, Тима соны көріп қойып қызғанып жүр ма деп. Ол да бар енді, Альмира ханым, бірақ сөздің шыны керек, мен үшін шаршадым. Мен артынан жүгіріп жүрген сияқтымын. Бәріне прям басылып басып сатты мен. Бірақ ешкімге мен мұндай басылмағам. Мен бұл ертең болашақ өмірімде де бұлай өмір сүргім келмейді. Сіз неге ауадан қызғанып отырсыз? Әлі олар бір кездесіп жасып, басқаша бір әрекет көрсетіп жүрсе бір жөн. Жай ғана қатысушы ретінде бірге тамақтанып отырғанда тұрған не бар, Тима? Енді қараңыз да. Қызғанбайтын еркек еркек емес. Енді мен былай айтамын. Қызғанатын орны мен еркек негізі білмейтін болсаң, сен орынсыз да орынсыз, вообще орынсыз қызғана береді. Ауада алады. Сіздер арнайы Мұса үшін бір сөзге келіп қалдыңыз ба? Жоқ. Жоқ, вообще болмайды. Қазір мені келісіп жатырсыз ба? Дәл қазір сол тема қозғалып жатыр. Бауыржан мырза, ертең мен бұны. Онда біз Мұсаға сөз берейікші, мүмкін сізді тынышталдыратын шығар. Ер азаматты ер азамат түсінеді ғой енді. Мұса, өзіңіз бір ауыз Тимаға айтыңызшы, не үшін қызғанып отқанын? Мен жаңа басында айтып отыр ғой, сен кетсең мен не істейін мына жерде. Негізі Тимаға, бауырыма поддержка бергім келіп тұр да былай. Енді ер азамат болғаннан кейін, үйленемін деп жасқа келгеннен кейін, сен кетсең мен не істеймін. Ер азамат всегда ол независимый болу керек. Ол әйеліне, анасына, отанына, кез келген жерде, кез келген ситуацияда шыға білу керек деп ойлаймын. Жаңа да айтып отыр ғой, менің қасымда шеге қақсам, не дейді, шегенді бірге қағамыз деген сияқты қылып келтіріп отыр ғой енді. Бара-бара біз ер азаматтар қыздарға, жалпы әйел затына қатты зависимый болып баратымыз ше. Солардың давлениесімен, солардың әй десе ана жаққа ұшып кетесің, әй десе мына жаққа ұшып кете беретін. Негізі кішкене ер азаматтар кішкене ірленгеніміз дұрыс сияқты. Қыздар жаңағыдай енді арена кетіп баратыр екен, бауырым, сен мына жақта өзіңсің, өз өнеріңді өзің үшін көрсетіп жатсың. Ол өзіңнің бойыңдағы қасиетіңді кәдімгі нағыз сыналатын кезің да. Ол Альмираға, ой, Альмира, ол аренаға ешқандай міндет емес деген ғой. Ол міндет емес негізі, бауырым. Сосын тағы да бір айтатын мәселе, енді 15-сіне кім ұшайын деп жатыр екен, совпадение бірге ұшады екенбіз кәдімгі. Әзіл, әзіл, ойбай, бәрі деп шегі. Стоп, мен бірден айтып кетейін. Мен өзім сөзімде тұратын жігітпін. Осы жерде де жігітпін, сыртта да жігітпін ғой енді. Жалпы жігітсің ғой, білемін. Сөзімде тұрамын мен ше. Просто қазірден бастап айтып қойып отырмын.
Бұғанда бәріне, менің таңдауым ешкім араласпай қойсын. Ешкім әңгімеді айтпай қойсын. Сәлемдерің түзі болсын болды. Бұл менің ішіме келеді. Сен кіммен ұрысып отырсын, Кима? Жаным айналайын. Күліп отыр, қалжыңдасып отыр, Мұса. Ешқандай қызғаныш болмасын деп отыр. Болды. 15 ошам дегендер. Сізді сабырға шақырамын, Тима. Сізде қазір ең жауапты уақыт болады. Өтініш. Ашуланбаңыз. Бастысы жаныңызда Арина. Ешқайда кетпейді. Сізді жақсы көреді. Қыз болып назданатыны болмаса сәл-сәл. Тима, сабыр. Сабырға кел. Жайғасыңыздар, бәрі дұрыс болсын деген келеді. Арина, сабыр. Ал, бисмилла. Ханза, даларымыз. Ал, ал. Ей-ей, тұрштық ба, Тимур жайлы? Арина, ауыз асалыңызшы. Айна, Арина, ауыз, басқа жерге. Бүгін Ханзада көңіл күйін түсірмейік. Жақсы, енді осындай көңіл күймен бастаған кішкене ыңғайсыздау. Көңіл күйді көтерейік, қатысушылар. Қошемет болсын. Кішкене өзімізді өзіміз көтеріп алайық, көңіл күйді көтерейік. Өйткені жігіттерге қолдау керек біздің. Қыздар дайынсыздар ғой, түрлі плакаттар дайындап алып келіпті қыздар, жарайсыздар. Және де енді әрине біз таныстыруды бастаймыз, бірақ әр өнерге, әр таныстыруға өзінің әділ қазысын беретін, әділ бағасын беретін әділ қазы мүшелерін ортаға шақырсақ. Иә, енді әділ қазы алқалары міндетті түрде ортаға шығады, бірақ біз сарапшы ретінде өткен жылдардың кереметтей ханзадаларын ортаға құрмет қошеметпен алдыртып алсақ, келіңіздер. Ой, Данияр, қалыңыз қалай? Данияр, көрмеге біраз болды. Саламатсыздар, қалайсыздар? Ортаға тұрсыз. Қосылай Ханзадасы 2021. Біздің Данияр. Қосылай Ханзадасы 2022. Асан хан ер жігіт. Негізі, дұрыс қой. Жұр жоқ, керісінше қой, е? Қайтадан бастаймыз онда. Қайтадан. Қатысушылар көңіл күйді көтеріп, бір қошеметтеп алайық. Қосылай Ханзадасы 2021. Асан хан ер жігіт. Қосылай Ханзадасы 2022. Даниал. Екі ханзада, қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? Жақсы-жақсы, ассалаумалейкум, құрметті қазақ елі, құрметті қатысушылар, құрметті жүргізушілер. Енді бүгін ханзадалық басталып жатыр екен, қысқа нұсқа айтқанда барлығына тек қана сәттілік тілейміз, шабыңдар. Я, қараңыздаршы, екі ханзадамызға қарасақ бір көңіл тояды, я? Ханзада десе ханзада ғой, бой десе бой, сөз десе сөздері бар. Жігіттің төрелері ғой, енді біз былай айтқанда мақтанамыз сіздермен. Данияр, сөз өзіңізге, қош келдіңіз. Саламатсыздар, Мәлімер ханым, ассалаумалейкум, барлықтарыңызға. Көргеніме қатты қуаныштымын, сіздерді саған қалдық. Біз де қуаныштымыз. Біраз уақыттан бері көріспеген екен. Ал жігіттердің барлығына сәттілік тілеймін, әділ болсын главное. Сіздер өздеріңіз енді сараптап, сөздеріңізді кішкене кеңес беріп, арасында жігіттерге қолдау беріп отырасыздар ғой енді. Міндетті түрде, yeah? Енді бақылап, көріп, абалынан әділінен. Тағы қош келдіңіздер. Керемет кубок екен. Біз бұл жолы сыйлықты өзгерттік, қазір айтамын. Көрдім, көрдім ба? Өзгерді қандай керемет. Өзім қайтадан қатыссам болмайды деп. Сіздер отырмын. Әдемі, керемет, ерекше екен. Төсбелге. Жайғасыңыздар жігіттер, сіздерге сәттілік. Ал енді сарапшыларымыз ортаға келді, эксперт деп айтамыз ғой, е? Біздің қос ханзадамыз студияда, және де Қосылай Ханзадасы 2023-ті анықтау үшін әрине әр сайысқа арнайы әділ қазы мүшелерін сайлаған болатынбыз. Дәл қазір бірінші әділ қазы мүшелерін шақырып алсақ. Келіңіздер. Қалайсыздар, сіздерді көргеніңізге қуаныштымыз.
Енді естіген боларсыздар, бізде Қосылай ханзадасы бар, болғалы жатыр. Соған әділ қазы болу оңай, бірақ әділ бағасын беру қиын дейді. Сіздерді әділ қазы ғып шақырған жайымыз бар. Енді ағамыз Нұржанға қошеме тұрып қой. Нұржан Қалжан! Сізді көргенімізде қоғаштымыз. Және де зор дауысты Бауыржан Зорбай. Бір-бір ауыз тілектеріңіз, ниеттеріңіз. Ассалауму алейкум, құрметті халайық, құрметті қатысушылар. Енді алдында да бір осындай жюриге келіп, екінші болмаймын деп кетіп едім, мына арып баспаймын деген жерін жүрет басады дейді ғой. Қайтадан келіп отырмын, ештеңесі жоқ. Жігіттер, енді барлықтарыңа сәттілік. Құдай қаласа, Қосылайықтың нағыз ханзадасын таңдайық. Енді барлықтарыңызға әділ баға береміз деп ойлаймыз. Тек қана шын жүрек жеңіске жетсін деп ойлаймын. Әумин. Сарбай. Рахмет. Ассалауму алейкум баршаңызға. Жігіттер, сәттілік. Мықтының арасында негізі мықтысы болады. Біздер енді барынша әділ болуға тырысамыз. Қате кемшіліктер болса айтуға тырысамыз. Енді ханзада кім болса да құтты болсын. Сіздерге де мереке ғой. Мереке құтты болсын. Ау, көрермендер алыстамаңыздар. Біздер сіздерден тек қана әділ баға күтеміз. Өтініш, я менің жерлесім, менің руласым деген болмайды деген сеніммен сіздерді арнайы шақырып отырмыз. Жайғасыңыздар, Бауыржан және Нұржан мырза. Қымбатты көрермен, Қосылай ханзадасы басталғалы жатыр, сарапшыларымыз бар, әділ қазыларымыз бар. Енді әділ бағасын беретін әділ қазылар ғана емес, қымбатты көрермен, Армира өзін толықтырып жүр. Иә, әділ қазы алқалары ол әр сайыста әртүрлі әділ қазы болады ғой. Бірақ құрметті көрермен, дәл әділ қазы ол сіздер. Өйткені құрметті көрермен, алдарыңызға біз әр сайыстағы қатысушылар шығарған уақытта міндетті түрде өнер көрсетіп жатқан қатысушының өзінің өнерінің жанында және де аты жөнінің жанында міндетті түрде QR код болады. Сіздерде сәл ғана уақыт болады. Аздаған санаулы уақыттың ішінде сіздер сол QR кодпен сол өзіңіздің фаворитіңізге дауыс беріп үлгеру керексіз. Мысалы, бірінші нөмірде Расул шықса, сол Расул өнер көрсетіп бітем дегенше QR кодпен сіз дауыс беріп үлгеру керексіз. Өйткені бізде уақыт аз, әрбір қатысушы шығып өнер көрсеткен сайын өз дауысыңызды бере бересіз. Және де бір ақ рет дауыс қабылданады. Құрметті көрермен, әділ қазы алқасы, ең басты әділ қазы олар сіздер. Және сіздердің дауыстарыңызбенен әділ қазылардың дауысыменен берген балдары екеуі қосылып ортақ шешім шығатын болады. Қымбатты көрермен, сіздердің дауыстарыңыз өте маңызды. Бүгін Қосылай ханзадасының ең жауапты кезеңдерінің бірі таныстыру. Бірінші номерде бізде Айбек болды, иә? Екінші номерде Расулбек. Расул. Үште кім? Нұрдәулет. Нұрдәулет. Төртте бізде Нұрболат. Ернар 5-ші нөмірде, 6-ші нөмірде Шерхан, 7-ші нөмірде Ерасыл, 8-ші нөмірде Тимур, 9-ші нөмірде Димаш және де 10-ші нөмірде Әлібей. Қыздар, енді қараңыздар, Регинаның дайындап келген плакатында кәдімгідей Әлібей сері алға деп жазып қойыпты. Жарайсы, Регина. Еңілік Айбек Қосылай ханзадасы деп қойыпты. Ой, ағасына Шерхан дейді бота. Шерхан алға. Әрине, Шерханға да жазып келіпті. Зарина ерекше етіп жазып келіпті. Қосылай ханзадасы ол Расул дейді біздің Зарина. Аянаны қарашы, Аянаны. Ерасыл алға дейді. Қанша ренжісе де Ерасыл алға деп жазып алыпты. Ләззат ханым, Анар ханым екеуі Нұрболат алға деп жазып алыпты. Ал Арина Тимур Қосылай ханзадасы деп керемет осындай дүние жасапты. Қыздар, ал біз дәл қазір. Иә, қыздар, енді қалай ойлайсыздар? Ойларын білейік кішкене. Қыздар, микрофон аламыз, сұрақ қоямыз сіздерге. Кім жеңеді деген ойдасыздар? Енді жай ғана пікірлеріңіз. Мұсадан да сұрайық, енді қатысып отыр. Дайындық жағынан болсын. Еңілік, кім жеңеді деп ойлайсыз? Иә, қайырлы күн, қалайсыздар? Бүгінгі ханзадаға барлығына сәттілік тілеймін. Әрине, өз ағаларыма жеңіс тілеймін. Айбек пен Ерасыл негізі менің фавориттерім. Мен екеуін бөліп жармаймын. Екеуінің қайсысы тұтса да, мен солармен біргемін. Регина. Мен Әлібейге болею за Әлібей. Вот. Тіл байлығы да жақсы, сөйлегені де өзі де пысық, шустрый. Мен сенемін. Конечно, бірінші орынға қатты сенемін, но бірінші орын болмаса да, но второе, третье место точно бар деймін, да? В общем, тройкаға точно кіреді, но бірінші орынға қатты сенемін. Күшті. Шынайы пікіріңізге рахмет, Ләззат ханым. Мен Нұрболат. Плакат ұстамағандар сөйлеуге дайын болыңыздар, Ләззат ханым.
Нурболат пен мен негізі Ернарға сеніп отырмын. Біздің енді Нурболат пен Ернардың дайындығын айта алмаймын. Енді күшті керемет енді өзінің Нур Ернар деп жазып келе салуыңыз керек еді. Иә, Ернарға кішкене үлгермей қалдық. Енді жігіттерге барлықтарыңызға сәттілік тілеймін. Негізінде ұтылып қалсаңыздар да қатысудың өзі бір ұтыс не ойлаймын жаңағы. Ғалия ханым. Кішілерге сесе, иә, сәттілік барлықтарыңа қобалжыңдар. Ғалия ханым. Баршаңызға қайырлы күн. Негізі жігіттер өте қобалжулы. Оны түсінуге болады, мен бөліп жарғым келмейді десек те, Нұрболатқа бір бүйрегім бұрып тұрады, өзі кішкентай болғаннан кейін Нұрболат пен Әлібиді қолдаймын. Бүгінгі сайыста барлық жігіттерге сәттілік тілеймін. Жігіттеріміздің барлығы белгілі ғой, сегіз қырлы, бір сырлы, барлығының өнері жанып тұр. Бірақ мен Расулға қолдайын, Расул жеңсе екен. Бірақ алдыңызда Ернар деген жазу тұр ғой. Бұны аяулым беріп жіберген екен. Мәссаған, аяулымға мың алғыс, үміткері бола тұра. Қолдау мықты көрсетіп жатыр. Тимурды қолдаймын. Енді өткен ханзадаларды көріп отыр, қой сәл-сәл жастары келген. Енді бұл поколенияға да жол беріп, жастар, Тима, алға, я в тебя верю, жаным сол. Иә, енді әр жылы ерекше ханзадалар, әр түрлі өзінің өнерлерімен, өз ерекше өнерлерімен көзге түсіп жатыр ғой. Бұл жылы біздің ханзадалар бүгін қандай өнерлерімен көзге түседі? Барлығын құрметті көрермен, таныстыру кезеңін бастағанда көреміз. Бізде дәл қазір жарнама, жарнамадан кейін бірінші нөмірлі Айбектің өнерін тамашалайық. Қымбатты көрермен, жарнамадан оралдық, және де анау менің қолымда керемет осындай блокнот деп жатамыз ғой, жаңа күнтізбе жазып жүрсеңіздер болады. Бұны бізге Ұлы Дала компаниясының қоржынында 100-ден астам тұрақты клиенттері, мыңдаған сыйлық жинақтары, 100-ден полиграфиялық басымдылар мен суретшілердің эксклюзивтік жұмыстары қолданылған осындай дүниелер бар. Және де мынаны да көрсете қояйын, қымбатты көрермендер, дәл осы керемет Ұлы Дала компаниясы ұсынған сыйлықты ұтып алу үшін сіздер, біздер көрсететін, қатысушылар көрсететін 5 белгіні жазып алыңыздар. Осы керемет сыйлықтың иесі сіздер боласыздар. Ұлы Дала компаниясына мың алғыс білдіре отырып, бірінші белгі Ерасыл. Ерасылдың қолында мен таласпаймын дейді. Ойбай. Жо-жо, айтып кетейін. Көрсетіп тұрсай, иә. Шерхан, Ақбота сенікі. Тима, Арина сенікі. Мен ханзадаға таласпаймын, по-любому ханзада менікі деп. Ал сөзіңе ісің сай болсын бұйыртса, ал біз бастайық. Иә, біз бастаймыз. Ортада бірінші нөмірлі өнер көрсететін ханзада Айбек. Қарсы алайық, келіңіз. Жан, тоқтат тұршы, пожалуйста. Қорқам. Неменеге қорқасын? Құбыл жуатырым. Мен қой танысатын, неменеге қорқасын? Крем қатырам, көресің ғой өзім. Уайымдамашы, тымды, неменеге уайымдай берсін. Мам, ағатай. Жаным, ботам, қызым келдің ба? Хош келдіңдер, балдар. Сол, мам, ағатайым, бұл менің жігітім Айбек. Е, ассалаумағалейкум. А, көптен бері айтып жүрген осы бала ма? Иә. Мен ағасы болам, есім Талғат болады. Айбек. Мына жаққа сен шақырдың ғой бізді, иә? Иә, аға. Негізі ресторан деп еді, столовый сияқты ма? Жарайды, осыған да шүкір дейік енді, иә? Айта беріңдер. Балам, енді столовый болғанда шүкіршілік етейік барына. Бұйырғаны ғой. Мен танысқан кезінде апарттық қой ресторанға, кәдімгідей жақсы қылып. Балам, енді ол біз ғой айналайын, ол біз. Енді жұртты сынамайық та. Жас қой бала, жас әлі. Енді жәймендеп үйренеді, біз жол сілтейміз білмесе. Иә, дұрыс айтасыздар, әрине. Не, таныстырсай өзіңді, атыңды айт, тегіңді айт, жеті атыңды айт. Айта бер, қорықпа. Дұрыс айтасыздар. Уайымдама. Өзімді таныстырайын онда. Давай, Айбек! Үлгі тұтып, қосылайықтың әлемін, амандасу ең алғашқы әдебім, қалың қазақ, қол соғып бір құрметте, арнағанмын өлеңімнің балымын, Алматының әсем кербез жерінде, Айбекұлын келген еді өмірге, Райымбектің ұрпағымын, албанмын, тұңғышымын, отбасымның төрінде, елге керек бейбітшілік екені,
ең әуелі саналы елге жетеді. Елім жұртым деген кезде әрдайым жүрегімді сезімгернеп кетеді. Атанамның бақытына айналып, келіп тұрмын бұл сайысқа сайланып, барша жұртым қолдау берші тоқтамай. Жасағанда әрбір істі ойланып, бір Алладан басқа ешкімге ықпаған, балаң едім намыс тәрке жықпаған. Қосылайғым сенім артып тұрғанда, қалықтаған қыран құсқа құсағам. Махамбеттей мен едім деп тұратын, көк бөрімін әке сөзін ұғатын. Мағжан айтқан мен жастарға сенем деп, бабалардың орындармын мұратын. Бостандығым, ерім деген ұлығым, оны бізге ешкім тегін берген жоқ. Жүрегімде аз да күмән болса да, сенім оты ешқашан да сөнген жоқ. Өте керемет. Күшті дайындалғансыз, жаттаған барлығын, иә? Енді әділқазы мүшелер өздеріңізге сөзді берсек. Және де енді бұл көріністің басшағын түсіндіре кететін болсақ, біздің жұбымыз Айбек Индира. Бізде дәл қазір эфирде сондай бір актуалды дүние болып жатыр. Ағасы Айбекке қарсы біздің Индираның сол дүниеге таныстыруға алып келген кезі болып тұр да, сонымен байланыстырып таныстыруын айтып жіберіпті. Иә, жалпы барлығы көзге көрінгендей түсінікті болды. Келешегімен қызым ата-анасымен танысуға келіп тұрғаны барлығы жақсы. Әдемі ой, қазіргі таңда шынында да неге ресторанға бармадық, неге қымбат жерге бармадық, қызын таныстырып тұр ғой деген сияқты дүниелер бар ғой шынында да. Енді әркімнің өз жағдайы бар, қарапайымдылықтың дұрысын көрсетіп тұрған азамат. Мәселе үйлену үшін қымбат ресторан, басқа жерге барғанда бақыт болып кететін түгі жоқ қой. Бірақ осындай қарапайымдылығымен көрсетіп, және де өзін таныстыруы шында да өте керемет болды. Құнды бір кәдімгі сөздерді Махамбеттен бастап, жаңағы біздің бүкіл ұлыларымыздың сөзін қосып, өзін қосып, жалпы сөйлеуі де анық, бәрі жақсы, маған ұнады. Сәттілік. Жақсы, рахмет. Орын, бір-екі сөз. Біз де түсінгендей болдық. Ағасы кішкене қарсылық білдіреді, енді анасы келісімі бар сияқты. Оқуына баға бергім келіп отыр, оқуы керемет. Көңілден шықты. Сәл енді іркіліп қалғаның болмаса, артын жауап кете алдың деп ойлаймын. Керемет. Жігіттер, сөз сіздерде. Ал енді мына жерге біз сарап шығып кеп қаппыз ғой енді. Иә, иә. Енді ничего личного деп айтайын енді. Оқу жаңа бәкең айтып отыр ғой, оқу барлығы керемет, бірақ мен связь көрмедім мына жерде шынымен де. Мына жақта отырып сөйлесті примерно, одан кейін мына жаққа шықты, өзім таныстырсам деген жаңа көріністің жаңа ұйқасы болмай қалды да. Оған ренжіме, оған просто өзімді ойыңды айт дегеннен кейін өзімді ойым айтып жатырмын. Ал былай оқуың жалпы барлығы өте керемет болды. Ал ойымды қоса кетсем, Айбек енді бірінші шыққаннан кейін жалпы негізі бірінші шыққан оңай емес. Қобалжып қатты қысады. Енді Даниярдың сөзіне де келсем, енді сәл кішкене бір ұйқасы болмай қалды жаңағы көрініспенен. Таныстыру жаңағы ағасымен, анасымен таныстырып жатты. Сәл ана отқан орнында ағасы жаңағы қобалжымай өзіңді дұрыстап таныстырып кет деген кезде, иә, бірінші сіздерге аты жөнім осындай болады, бірақ қайықтан шықтым, тегім қандай, толығынан таныстыра кетейін деп орнымнан тұрып түрегеліп содан кейін барып таныстырсаң вообще супер болады. Енді атақ барлығы жақсы. Жақсы, рахмет Айбек, жайғасыңыз. Иә, Джулия, өзіңіздің ойыңызды айта кетсеңіз. Джулия, енді сіз де өнерден алыс адам емессіз. Иә, енді көріп тұрғандарыңыздай мен қолдаймын. Айбекті қолдайсыз. Иә, және айта кеткім келеді, құрметті әділқазылар, алқасыда қош келіпсіздер. Енді бірінші баста ол оңай емес шыны керек. Мен өзім де білесіздер, енді шығып жүргеннен кейін бірінші баста оңай емес. Соны ескерсеңіздер деп айтқым келеді. Айбек те красавчик, молодец, күшті болды. Жақсы, рахмет. Джулия, Мұса, енді ер азаматтардың қатарына келіп қосыла алмай қалдыңыз, әйтпесе сіз де қосылай ханзадасына қатыссаңыз ба екен деп едік. Ассалаумағалейкум, тағы да әділ қазылар алқасы. Енді жаңа Данияр ғой, мына жігіт есімі. Иә, мен алдында айтып отырамын, негізі дұрыс, бірінші түйенің жүгі ауыр дейді ғой негізі. Бірақ дайындықта бірдеңені берген дұрыс деп ойлаймын, бірақ енді связканы мен де көрген жоқпын. Алып келді,
қайттан оралып, отбасымен байланыстырып жіберген кезде дұрыс болар ма еді деп ойлап отырмын мен де таныстырғаннан кейін. Десек те барлығына сәттілік. Рахмет. Бәрі әлі. Және құрметті әділ қазылар және де көрермен ұпай санын бірден 10-ға дейін. 10-ға дейін. Ешкімде ұпай қайталанбау керек. Демек сіздер 9-ды екі адамға бере алмайсыз. Иә, екі адамға бере алмайсыз. Тек қана бір деген ең төмен баға, демек ұнамаған. Енді жүзден жүйрікті анықтау оңай емес қой, әділ қазы алқасы болған оңай емес. Сол үшін өздеріңіз енді бір саралап келіп, бір деген ұпайды қиын негізі біреуге беру, бірақ сондай бізде... Беру керек болып тұрсыздар енді, қайтесіздер. Және де ешкімге көрсетпеуге тырысыңыздар енді, әділ қазылар. Арт жағынан жігіттер қарамаймыз. Жігіттер. Ары қарай жалғастырайық, біздің екінші нөмірлі Расулбек ханзадан ортаға шақырсақ, келіңіз. Ассалаумағалейкум, сөз бастайын. Қалың елім, қазағым, үн тастайын. Ханзадасы қосылайықтың болып жатыр. Шын жүректен башаңызға үн тастадым. Көрерменге сөздерім жақын ұғар. Баршасы қолдап, қазақ деп, көкірегін керіп тұрып ұрар. Алматының талғарында туып өскем, ұлымын орта жүздің арғынынан. Көрермендер сөзімді жақын ұғар. Жанкүйер боп, қыста екен тақымын ал. Алматының талғарында туып өсіп, келіп тұрмын сайысқа, дайындал ал. 19-да жас бала деп менсінбейді ау, қайдан білсін аты бұрам аламанда. 19-да бабаларым батыр болса, мен болам ханзадасы қосылайықтың. Мықтылар көп осы арада, бірақ мен суырылып дәлелдеймін, кім екенін ханзадасы осы арада. Атым Расул, ұлымын Нұрғалидің, тұңғышы болғаннан соң уайым қылар, менен кейін қарындасым екінім бар, уайымдама асқар тау әкетайым, мен боламын ханзадасы бұл араның. Қазақ деген асыл елдің, Абай, Шәкәрім, Қазбек бидің батылы бар. Бойымда қазақ деген намыс кернеп, әрдайым алда жүрем асыл арман. Руың кім деп сұраса арғынмын дейм, еш қашанда руға бөлінбегем. Әрбір қазақ жалғызым деп ұстанамын, әрдайым аман болсын алталашым. Расулбек ханзада келіңіз. Жанымызға бір орандатты фраза. Иә, рух берді барлығымызға. Бауыржан. Жо, жақсы. Басында енді кішкене қобалжыды, бірақ енді бір сөз бар еді, қателессем кешірім сұраймын. Жаяудың шаңы шықпас, жалғыздың үні шықпас дей ма? Дұрыс па? Сол себепті қасыңда бір атпалдай-атпалдай қазақтың небір-небір батыр жігіттері бар ғой, ірі-ірі, дәу-дәу. Қасыңа екі шетіңе қойып қойсаң да әдемі болатын еді. Жалғыз өзің шыққаның сәл-сәл ерсілеу болды деп ойлаймын өз басым. Иә, өйткені сен жалғыз шықтың, жалғыз оқыдың, дұрыс киіміңе, образыңа ешқандай сын мін таға алмаймыз. Әдемі, жарасып тұр. Бірақ деген дүние бар да жаңағыдай. Қасыңа мүмкін жаңағыдай бір қалай таныстыруға арнайы декорация бола ма, немесе жаңағыдай батырлармен бола ма, көп қой мысалы, иә, массовкамен солай алып шығуыңа болатын еді. Бірақ өкінішті. Бірге. Иә, толықтай келсем, массовкамен кішкене бір қыздар, жігіттермен жаңағыдай осындай қазақи киіммен бір көріністің басын жаңағыдай қып болса да бір связкамен алып келіп, сөйткен бір ерекше болар еді. Жалпы негізі өзіңе риза болып отырмыз, бәрімізді арқаландырып жігер беріп, өзіне сенімді, құдай қаласа ханзадасы мен боламын деп. Дұрыс, негізі жігіт өзіне сенімді болу керек әрқашанда. Осылай сенімділігінен тайма, әрқашан рухың
биік азамат екенін көрініп тұр. Бірақ енді кішкене қобалжу болды, ол кәдімгідей білініп тұрды. Енді ол заңдылық. Жарыс болған жерде міндетті түрде қобалжу болу керек. Ол қобалжу болмаған жерде ол әсерде жауапкершілік те болмайды. Қоса кетейінші, жаңағы жерде бір сөзіңді ұмытып қалып қайталау болды ма? Немесе таныстыру солай жазылған ба? Қай жерде айтып тұрсыз? Талғар дегенді біраз рет айттыңыз негізі. Енді әрбір қазақ туып өскен жерімен дұрыс қой, мақтану керек. Бірақ 3-4 рет емес шығар деп ойлаймын. Жоқ, мен былай түсіндім, енді Расылбек кішкене жақынырақ танимын ғой. Ұмытып қалды, бірақ болды. Артын өзі оймен жалғап импровизация дейміз ғой. Сонымен жалғап өзі құрап, соңына дейін жеткізген. Негізі барлық тексті өзім жазғам. Көрініп тұр, әдемі жазғансыз. Ол да есептеледі. Жарайсыз. Молодец, тамаша. Сарапшылар, пікірлеріңіз болса, Ержігіт, Данияр. Енді Расул, расымен де сіздер айтпақша, барлығына да көрінді ғой, кәдімгідей бір эмоция берді, бір жігер берді, қанды қыздыратындай ғой, бір ортаға атылып шықты. Мына қолындағы шоқпарды көріп, мына қалған қатысушыларды ұрып жібере ме деп қорқып кеттім мен шыны керекше. Сондай бір эмоция беріп жіберді да. Енді сөзін өзім жаздым деп жатыр ғой, таныстыруда мағына болды, бірақ сәл ұйқасқан мән беру керек еді деп ойлаймын. Данияр. Негізі енді бір жағынан жаңағыдай рух бергім келеді да жігіттерге, ше молодец, красавчик, әдемі ойнады деген сияқты, ше бірақ барынша шындықты айтқан дұрыс қой. Негізі мен қысқа да нұсқа айтайын, былай менің көргенім бір 8-ші класстың таныстыру болған сияқты болды менің ойымша да. Негатившік емес, мен просто ойымды айтып жатырмын мен бұл жерде. Біздің сарапшылар мен әділқазылар өте мен балл бермеймін по любому, мен просто ойымды айтып жатырмын. Жарайды бауырым, енді қазір 10-ші кастың ондай несін көресің, таныстың. Сабыр. Жоқ, сәл жеңілінен жеткізуге тырысыңыздар, енді дұрысына түсінейік. Енді сарапшы болғаннан кейін намыс деген бар қатысып жатқаннан кейін, әрине бәрін түсінемін, сарапшы деген осындай болу керек. Енді қатал түрде өзінің қатты пікірлерін білдіру үшін сарапшы. Жоқ, Альмира ханым, енді сарапшыларымыз білеміз ғой, енді құрметтейміз, сыйлаймыз, ханзада болған ғой, бірақ дегенмен де енді бірінші таныстыру этапы ғой. Біздің балдарды үйтіп шыға салып 8-ші класқа теңеудің қажеті жоқ. Старал молодец, күшті Расулбек. Иә. Бастысы таныдыңыздар деп ойлаймын. Жоқ, негізінде таныстыру болғаннан кейін мен де өткен кезде, бізде таныстыру болған кезде маған да талай нәрсе айтылды негізінде. Сынның сыны айтылған негізі. Сын түзілмей, мін түзілмейді дейді ғой негізінде. Жоқ, енді 8-ші класстың баласы мен шақырдым деген это я думаю, онша емес. Жоқ, сақ да сақ. Данияр, ұрыспаймыз деп айтайыншы, ұрыспаймыз. Сіздікі дұрыс, өз ойыңызды жеткізген өте дұрыс. Арина, көріп жатырық, енді Даниярды айтқым келіп жатыр. Данияр, қазір кішкене қолдау беріп жіберсең, наоборот, мына жердегі жігіттер кішкене өздерін мұқтанып шығып, өздерін айтқызатын еді. Негізі сен түсінетін едің жігіттерді, сен де қатыстың ғой, сенде де ошибка кеткен жерлер болды ғой дегенде ғой, Данияр. Сен түсіну керексің. Арина, енді жоқ, болмаса қараңыздар да, мен ашуланып отқан жоқ. Негізі болмаса сіздер отырыңыздар сарапшы болып. Біз не үшін шақырдық мына жерге? Ол сенің ойың басқаша болады, Арина. Менің ойым басқаша болады, дұрыс па? Мен өз ойымды айттым бұл жерде. Өте дұрыс. Я қолдаймын Данияр мырза, негізі өте дұрыс айтып жатыр. Өзің ойын айтып жатыр. Зачем показуху показывать? Как есть говорить. Дұрыс. Жігіттер, жиналыңыздар. Барлықтарыңыз сәттілік. Дәл осы жерде Заринаның пікірі бір қолдау болса, иә? Маған Расулдың таныстыруы өте ерекше ұнады, қатты кәдімгідей рухтандырып, барлығына сондай жігерлендіріп айтып отыр ғой. Ешқандай минус көрген жоқпын, енді сарапшылар өз ойларын айтып жатыр деп ойлаймын. Альмира ханым, бастысы бұл нәрсені өзі шығарып, өзі дайындалып, түнгі 3-ке дейін жаттаған болатын, қайталап. Соны да ескеріп кету керек. Ханым, мен Аринаға айтқым келіп тұр. Арина, сен айтасың, мен шынымен де сарапшылар осындай болу керек деп ойлаймын, жүйелердің барлығы. Например, Данияр, да? Данияр мырза айтады ғой, мені де өзімде кезінде мені ешкім аяған жоқ деп. Қандай сөздер естігенін білмейсіздер. Арина, я считаю, дұрыс бәрі. Мен білемін қандай сөздер естіген Даниярдың. Содан кейін айтып жатырмын негізі Даниярмен, мен де отырған болатынмын. Даниярды қобалжағанын көрген болатынбыз. Осы жерде ошибкасы болғанды бәріміз көрдік. Сол үшін Даниярға просто айтарым, кішкене жұмсақ болшы деп айтқан. Енді біздің Расулбекте бір қат сөзге сынатын жігіттердің бірі емес. Сын болмай мін түзілмейді дейді. Ода тұрған ештеңе жоқ, керегін алды, ағаларының айтқан пікіріне қосылады, ештеңе жоқ. Керісінше, мен ойлаймын, таныстыру деген дәл осылай болу керек сияқты. Енді әр жылы әртүрлі өзінің өнерлерімен қойып алғандықтан бір көрініс түрінде басқаша түргеннен кейін бұндай таныстыру кейде көзге ілінбей қалып жатады, және де айтып жатқандарыңызды дәл солай ғой, кішкене креатив қосу керек еді дегендей. Бірақ бұл жерде мағына қай жерде, иә, таныстыру деді ма, демек адам өзін таныстырды, демек таныдың, болды деп ойлаймын. Ал жаңағы реквизит, массовка деп жатырмыз, оның барлығы қосымша дүниелер. Әрине оны қосқанда мүмкін 2 есе жақсы болушы ма еді дейді. Енді қараңыздар, неге массовка жоқ, неге мына жақта қараңыздар, міне түлкі бар, мұнда
да, ортокпа, ортокпа, но не. Альмира. Шоқпар. Шоқпар бар. Жоқ, енді мен айта кетейін деп едім. Сарапшылар, әділқазылардың айтқаны дұрыс сынды. Ертең алда өнер келатыр. Өнерде осы бір сіздерге бір сабақ болады деймін. Аша шығып айтып, шамбайына тию керек, наоборот, жігіттерді үйістіп айтып тұру керек. Бәрі ашы болса дертіміз емдер дейді, ау бауыржан. Иә, менің айтқым келіп тұрғаны, реквизит деген нәрсе бөлек, массовка деген нәрсе бөлек, иә. Ханзада, ол қалай? Күнде болып атқан жоқ ханзада. Жылына бірақ рет, иә? Дұрыс па? Бұл шен, бұл да бір титул. Бұл ертен артыңнан қалмайтын кішігірім атақ қой. Міне келіп отыр сарапшы болып. Мысалы, ханзадаға солай дайындалса, ары қарай да неше жыл ол айтылады ханзада деп. Сол үшін мықты дайындық керек деп ойлаймын. Анжела ханым, бастысы танытыңыздар ғой деген сұрақ қой. Енді бұл жерде жаңылысып сөзін ұмытып қалып жатса, онда айтуға болады дегендей ғой, Регина. Альмира ханым, қош жіберейінші. Я говорю, Расулбек деймін да, в своем духе деймін да. Например, енді әділ қазылар айтып жатыр ғой, 8-ші кастам деп. Анда езвит етіп тұр да. Е, қазір 10-ші касты көресің деп. Ше критиканы қабылдай алмайды да өзіне Расулбек. Мен қанша рет байқаймын, ортада отқан кезде тоже бір нормальный бір нәрсе айтып жатса, одан үстіне 10 қайтарып сөйтіп сөйлейтін жігіт қой. Так что, Данияр, не обращайте внимания, рахмет. Жоқ. Сабыр. Енді Расулдың намысына тисе кертең, мен неге қорғап жатырмын, өйткені біз сұраған дүниенің барлығы өнерде мына жақта. Ине шаншыр жер таппай, адамнан көз көрінбей қалып жүрмесін деген ой ғой енді. Құрметті көрермен, қатты сынамайық не дегенмен. Жігіттер өз дәрежесіне, өздерінің ақылдарына сай қылып ұйымдастырып жатыр. Әркім өзі шешім қабылдап дайындаған өнерлері. Расулбекке дауыс беруді ұмытпаңыздар, QR кодпен дауыс беріңіздер. Міндетті түрде сіздің фаворитіңіз Расулбек болса. Дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін үшінші нөмірлі Нұрдәулет ханзаданың өнерін көретін боламыз. Қымбат көрерме, жарнамадан оралдық. Енді үшінші кезекте бізде Нұрдәулет ұлдарыңыздың көрінісі болады. Мен енді қатысушылар жақта жайғастым, көрейін дедім. Біздеден көмек болсын Нұрдәулетке. Ал қымбатты көрермен, дауыс беруді ұмытпай. Бірден 10-ға дейін дауыс бересіздер, әділ қазылар. Ал ендеше ортада Нұрдәулет, үшінші номер. Білесіздер ме? Өмір адамға берілген Алланың ең үлкен сыйы. Сол сыйды дұрысынан бағалап, дұрысынан пайдаланып жатырмыз ба? Адам болып қалу үшін ғаламда үлкен арман керек екен адамға. Аллаға шүкір, дүние мүлік, денсаулық, атақ, даңқ, жақындарым, болашақ жарым да бар. Бірақ неге екенін білмеймін, бір нәрсе жетпей тұрған сияқты жаным мазасызданады. Бәлкім бір кем дүние деген осы болар. Иә. Менің өмірім өзіме ғана аян. Тұрар Рысқұлов ауданының орталық роддомында шыр етіп дүниеге әжемнің еркесі, әжемнің серкесі Нұрдәулет өмірге келді. Негізі 4 жасыма дейін қалай өскенім есімде жоқ, бірақ ес білгелі әжемнің қасындамын. Алтын әжем маған барлығын үйрететін. Нұрдәулет, сен ұлы жүзсің, ұлы жүздің ішінде дулатсың, сыйқын боласың деп күннен күнге өзімді
дамытатын. Анамдайсың ғой, әжетайым. Аха, айтпақшы, тоғыншысыны оқып жүрген кезім. Сол кезде бокстан облыстық жарысқа баратын болдым. Сол кезде бір қызық жағдай болды. Сөмкеме әжем толтырып, құрт, бауырсақ. Әжемнің тілімен айтқанда пішінай салып жіберетін. Онымен қоймай, батасында беріп үлгеруші еді. Ал кезде әкем мен анам болса, әкем мен анам болса, жарайды. Мен чемпион болған күн, мен үшін өмірде ең керемет күндердің бірі болған. Бірақ, әжемнің сырқаттанған жүзіне қарап, қуанышымның барлығын ішімде сақтадым. Әжемді ауруханаға алып кеткенде күнде құшақтап жататын әжемді емес, құр әжемнің орамалын құшақтап ескеп жатып қалдым. Бала Нұрдәулеттің чемпиондық күндерінің барлығы осындай жаман естеліктермен ғана ойда қалды. Осындай жағымсыз жағдайлардың барлығы мені артқа тартты. Оқуымды тоқтатып, бір жылға әскерге отан алдындағы борышымды өткеруге аттандым. Мен қатардағы жауынгер Төлепберген Қазақстан Республикасына адал қызмет етуге ант етемін. Аллаға шүкір, отан алдындағы борышымды аман есен абыроймен атқарып үйіме оралдым. Келгеннен кейін оқуымды жалғастырып, дипломымды да алдым. Мен дипломымды алуға барғанда, мен әкем емес, не анам емес, бауыр етім қарындасым Ботагөзім ғана құттықтаған болатын. Өкінішке орай, өкінішке орай, қыстың қақаған аязында көкешім деп асыққан Ботагөзім келместің көлігіне мініп кетті. Қаршадай қарындасым, кішкентай қиындық кезіндегі барлығын жеңіп-жеңіп келіп, енді міне деген кезде тағдырдың осындай тәлкегіне ұшырады. Аллаға да жақсы адам керек болған. Біз тіріміз, тіршілігімізді жасауымыз керек. Үлкен арман қуып, барлығын уақыттың еншісіне қалдырып,
үлкен Алматыға спортым мен өнеріме үлкен үмітпен қарап осында келіп үлкен ортамен жұмыс жасап өзімнің орнымды ойып тұрып таптым десем де болады. Эх, Нұрдаулет, Нұрдаулет. Сен барлығын жеңесің. Біз актермыз. Өмір кино қысқа. Кім саудагер, кім суретші, кім ұста. Бәрімізде бір кадрда ойнаймыз. Бөлек емес. Бір кадрда, бір тұста. Пендеге өткен күн алыс. Келер күн арпалыс болып қала бермек. Бала Нұрдаулеттің орындалмай қалған армандарын дәл қазіргі Нұрдаулет орындайды. Сіздер енді Нұрдаулет жайлы барлығын білесіздер. Қошеме тұрып қойықсы мұны. Өте ауыр көрініс болды, бірақ егжей-тегжейлі өтір нүктесіне дейін Нұрдаулеттің осы күнге дейінгі күнін біз тамашаладық. Негізі, расымен де біз кейде сондай дүниелерге көзіміз ашып қарағымыз келмейді, өткенімізге жаман сондай бір жағдайларға, бірақ барлығын ашып көрсеткенің үшін Нұрдаулет саған мың алғыс. Жарайсың. Мойыма деген білет. Сымба, бастысы біз сенмен біргеміз, айы да бар, иә? Байғо, Альмира ханым, негізі сол жағдайдан кейін, мен именно сол кездерде мүлдем жылай алмадым. Ішімде осының барлығы қалды да, осындай рөлге кіріп, мен өзім ойнап, осы арқылы шығарғым келді. Алдап бай, өзі шықпат ешқашан. Жарайсыз. Осы арқылы шығарғым. Жарайсыз. Бәрімізге қымбат көрермен түсінікті болған шығар, енді бала кезінен бастап қазіргі таңға дейінгі Нұрдаулетті енді өз айтқандай бәріміз білеміз. Жарайсың, Алла Тағала сүйген қолына сынақ береді, сені қатты сүйеді деп білеміз. Ал әділқазылар, бірауызды пікір болса, Нұрдаулеттің өзінің таныстыруы қалай? Нұрдаулетке енді біріншіден бас үйге болатын шығар деп ойлаймын. Нұрдаулет, жарайсың. Мен мысалға Нұрдаулет жайында бұның историясын, қай жақтан шықты, қандай тарихы бар, білмеймін. Бірақ бір көрініспен мен қазір Нұрдаулеттің қандай жағдайда өскенін, қандай қиындық көргенін, кім болғанына дейін қазір біліп отырған сияқтымын. Бір көрініспен. Нұрдаулеттің орнында мен болсам, бұл көріністі ойнап шыға алмайтын едім. Өйткені мен сол басталған кезде-ақ көзімнен жас шығып, сөзімді де айта алмай, ойымды да жинақтай алмай, айтып шыға алмайтыныма мен сенімдедім. Нұрдаулет өте жігерлі, өте қайсар, сондай қазақтың бір, қалай айтсам болады, дана бір ұлының бір екенін көрсетті. Ризамын. Мына жерде шынында да бір Әуезов театрында отырған сияқты бір күй кештім. Профессионалды кәдімгі актерлар бар ғой, профессионал. Сондай актерлар бүйтіп ойнаймау да мүмкін. Өйткені өзінің оқиғасын бір жерде жаңылысқан жоқ. Бір жерде мүдірген жоқ, жаңа костюмін кие алмай қалбатқанның өзі бір сценарий сияқты болып тұрды. Тамаша, Нұрдаулет эмоцияда барлығын жеткізе білдің. Мен енді өнер адамы болғаннан кейін біздің жүрегіміз қатайып қалған жүректердің қатарынан емес қой. Шынымды айтсам, жүрегім әлдірілдеп тұр. Өйткені қарындастан айырылу, ата-анасыз өскен болып тұр ғой, иә.
әженің қолында өскен азамат екенін көрініп тұр. Өйткені әрбір қазақтың ұлы қызы осы әженің қолында өссе, осында азамат болып өседі. Нұрдәулетке бір қапалақ қойсақ болады. Әженің тәрбиесін көріп, соның құрт майын жеп өскен бала екені көрініп тұр. Болмысынан да, сөзінен де, іс-әрекетінен де. Нұрдәулет, тек қана саған сәттілік тілеймін өмірде, берілме. Алда жаңағы айтып отыр ғой, Алла сүйген құлына, көтере алатын құлына ғана осындай сынақ береді екен. Сол сынақтың бәрін енді сені сүйгендіктен беріп атқан шығар. Өте жақсы азамат екенің көрініп тұр. Саған тек қана сәттілік тілеймін, өмірде бағың жансын. Алла қаласа, үйленген жоқсың ғой, иә? Жоқ. Бұйырса. Үйленіп атсаң, тойыңды қойт Америкаға жасасаң да мен барып ән айтуға. Әне. Бұл жаңа номер менде бар, болды. Шүкір. Мен де бір сөз азаматтым, Құдай қаласа. Тойыңа хабарлассаң, мен келіп сен үшін ән айтып кетуге дайынмын. Ол жағдан біздің хабарымыз бар. Бауыржан. Иә, өте керемет болды. Алдымен әжесінің баласы болған үшін бір қолын алып қояйын. Өте жақсы болды. Эмоция барлығы жаңа есік алдында амандастық. Жаңа көрген кезде, бірақ енді танымаймыз ғой. Былай жақын араласпағаннан кейін бір осы көрініс арқылы Нұрдәулеттің толық өмірін білдік, таныстық деп айта аламын. Нұрекенің сөзіне қосылам. Бірақ бір андай болады ғой, кейде бір өміріңде тіпті сырласатын бір адамның жоқтығынан барлығын ішіңе жинай бересің. Бүгін нағыз Нұрдәулеттің ашылатын сырын ақтаратын күні болды деп ойлаймын. Дәл солай. Барша көрермендердің алдында міне мен осындай Нұрдәулетпін. Қабылдайсыңдар ма? Осылай қабылдаңдар мені деп сөйлеп келе жатып, жылап, жылап тұрып, тоқтап, мініп түсіп өзін көрсете алды деп ойлаймын. Сөздің ашығы. Өйткені шынымен де кейде бір адамның өмірінде бір жақын дос табылмай қалуы мүмкін, бір туысы болмай қалуы мүмкін ішіндегі ақтару үшін. Соның барлығын көтеріп келді де, Нұрдәулеттің жарылатын күні бүгін болды деп ойлаймын. Нұрдәулет, өзіңді жақсы көрсеттің, жақсы таныстырдың. Мен, біз, көрермендер сенімен жақсы таныс болдық. Әжесінің баласы болғаныңды, әжең о дүниелік болып кеткендігін, барлығын көрсеттің, қарындасын кеткендігін көрсеттің. Сен бұл жерде мені біреу аясын деген жоқсың. Сен, енді жастардың тілімен сөйлегім келіп тұр, бірақ эфир мәдениеті бар. Сен өзіңнің душаңның қалағанын істедің қазір. Ақтарылып тастағын келді ма? Ақтарылып тастай алдың. Болды. Қолыңнан келді дейсіз ғой. Барлығы керемет. Мен ешқандай мін сын таға алмаймын. Дым айта алмаймын. Сарапшыларымызға берсек, ер жігіт, Данияр. Я Нұрдәулет жарайсың деп айтқым келеді. Негізі мен Нұрдәулетті білетін адам ретінде айтсам, адами құндылығы өте бай адам негізінде. Адам ретінде өте керемет жігіт негізінде. Мен өз басым қатты сыйлаймын Нұрдәулетті. Бізде енді алдыңғы маусымда екеумізде болды ғой основном. Фаворит. Иә, фаворит. Нұрдәулет екеуміз болдық. Сол кезде де осы сияқты көрініс болды, бірақ мынауың енді кәдімгідей студияда жыламаған адам жоқ шығар енді қазір мына жерде. Мен Нұрдәулет, мен бұл жерде сын ештеңе айта алмаймыз енді шынымен де. Бірақ салыстырмалы түрде айтсақ, алдыңғы маусымда қандай болды таныстыру? Жаңағындай Расулдікіндей болды сенікі, дұрыс па? Примерно сондай болды ғой. Ол басқаша болды да, жаңағындай бүйтіп банальный деп айтады ғой, осындай болды. Ал мына таныстыруың ана жерде отырып жаңағы қай рудан шыққаның, қай жақтан не істегенің барлығы айтылды, таныстырудың таныстыруы болды. Молодец. Рахмет сізге. Ер жігіт. Иә, Нұрдәулет, расымен де шыққан сәттен бастап жарқырап шықтың. Дикция барлығы керемет. Нұрекең айтпақша, актер шеберлікті қостың. Одан ерекшелігі ортаға жарық пен кәдімгідей барлық өзің айтып отқан нәрсеңді сол бір бейнемен түсіндіргенің өте керемет болды деп айта аламын. Толыққанды өзіңді жарқырап шықтың, тұншықтыратын жерде тұншықтырдың, шығаратын нәрсені эмоцияны шығардың, көз жасты өзімізге де кәдімгідей көзімізге еріксіз жас келді, шынымен де зорға шыдап оттық. Енді барлығы расымен де көзіне жас алып қалғаны бар. Жеткізе білдің, браво деген келеді. Қарайса жігіттер, рахмет пікірлеріңізге. Және де Нұрдәулеттің таныстыруында өнер көрсеткен жандарды студияға бір алдыртып рахметімізді білдірсек, біздің Сейфулла және де басқа да қыз жігіттеріміз басты рөлде Аида ойнады бізде. Али қайда? Али. Өзің таныстырып бір ауыз рахметіңді айтып кетсең барлығын. Иә. Бұл кісі менің өмірлік бұйыртса болашақ жарым Аида. Бұл Сейфулла бауырым, әрдайым менің қасымда поддержка беріп жүр. Досы. Мынау бауырым
менің кішкентай кезімде ойнаған жігіт кім? Халид деген жігіт. Ол осы кісінің әпкесі. Мамамның рөлін ойнаған. Әжем. Мына жігіт фонарьге жағып отқан жігіт артта. Ершат болады. Ал мына бауырым енді осы сценарийдің идеясын айтқан осы Анель болатын. Ал мына жігіт түгел текстің барлығын жазып менен сұрап отырып. Жарайсыздар, жігіттер, қыздар. Бұйыртса, режиссерлық өмірге қарай қадам басып келе жатқан жігіт. Көп-көп рахмет, барлығы жақындарым. Түнгі үш, екі соғыққа дейін қасында отырып, мына бала ұйықтап қалып, оны оятып алып ойнатып. Сондай еді. Рахмет. Жарайсыздар, рахмет балықтарыңызға, аман болыңыздар. Рахмет, Нұрдәулет, сізге шығарып салайық. Бірге. Микрофоныңызды шешіп қайтыңыз. Ал біз 4-ші нөмірлі Нұрболат Ханзаданың таныстыруын Қараша болып жатыр көк көрле, төбеміз жетіп жатыр көккенді. Айтпақшы, жаңа оқушы келіп жатыр. Бүгінгі қосылайық мектебіне. Атың кім? Неге сонша ойға баттың? Аты жөнім Ерболат Нұрболатпын. Әліммін, бойдақпын, қой үйленбегем. Тәнімді тәңір берген таңдамаппын. Жүремін қазағымның жаны бойлап, әнсімін әуел еткен әнін ойлап. Бойдақпын деп қоясың? Бұл мектеп қой. Апайдан басқасының бәрі бойдақ. Нұрлан әкем, салтанат анам гүлім. Асыл әжем шашады қалам нұрын. Қарындасым інім бар ізімдегі музыкантпын болашақ мамандығым. Күлсағаттай әжемнен тәлім алдым. Әжем берген аузымда дәмі балдың. Көздеріңнен мейірім нұрын татып, сөздерімен өмірді танығанмын. Қамы үшін есте бірсің мұна елдің? 19-да қыранның құлагермін. Желінің жаналығын оға бердім. 300 мың оқырманым көзін тіккен жұлдызындай бірімін блогердің. Қосылайықтың 11-ші классының ата-ананың тұңғышы мұрасымын. Алматыға жақында келіп қалдым. Негізі Қызылорданың крашымын. Крашыңыз немене үшін дейді? Жігіттікке жарасқан ісім мейлі. Бұл сөзді өзім ғана түсінемін, краш емес адамдар түсінбейді. Өнерлі білімдімін, байыптымын. Тек краш болғаныма айыптымын. Дайындал, алда байқау, қатысасың? Қатысамын, Ханзадаға лайықтымын. Ханзадаға қосады кімге сені? Білмеймін, бағым кіммен үндеседі. Қосылайық мектебінде танысқан қыз менімен бақытты боп күн кешеді. Болды ма? Ай, жама, тамаша, Нұрболат жайлы. Рахмет, қыздар, жігіттер. Жарайсыздар, біздің ақтолқын Ләззат ханым және достары Нұрболаттың. Ай, рахмет. Нұрболат, келе бар, қасымызға. Ал. Әділ қазылар. Айналай. Бауыржан. Краш мала дес. Краш деп. Егіз нағыз краш Нұрекен қой да, Нұрекен солай қой да. Крашты айтып атырым Нұрекен деп. Ай. Нұржан қалжан. Дұрыс жақсы, бірақ сәл енді шикіліктер бар. Мен ойлайым, енді жаңағы қатысушылар негізі ортаға шығу үшін жеребе арқылы сан таңдады ма? Саны таңдап алды. Онда өкінішті. Егер де өздері таңдаған болса, жаңағы Нұрдәулетті ең соңына қою керек пе деп ойлам қалдым да. Алда жігіттер бар ғой, сіз де білмейсіз. Енді қиын болып жатыр. Нұрдәулеттен кейін ана уже қабылдау қиын болып жатыр. Көрерменге де солай болып жатыр деп ойлаймын. Бірақ шикіліктер өте көп. Қағаздан қарап оқу бар. Одан кейін бір орында тұрып оқу бар. Мүмкін сен таныстығыңда өзіңе бір орын арнап
сыныптың жаңа оқушысы ретінде отырып таныстырып, жүріп таныстырып, өзіңді мүмкін еркін ұстау керек пе еді? Бұл менің ойым жеке. Көрермен қалай қабылдады білмеймін, тікелей көріп отырған басқа дүние, телевизор, эфир арқылы көріп отырған басқа дүние. Дегенмен шикіліктер бар, енді сын түзелмей, мін түзелмейді, біздікі пікір, ой. Нұреке. Дұрыс. Жалпы негізі бұл енді республиканский немесе бір халықаралық дәрежеде өтпесе де, бұл Ханзада негізі осы қосылайық өзінің орнын тапқан бағдарлама, өзіндік бір жолы бар, өзіндік бір көрермені бар, өзіндік тыңдарманы бар бағдарлама ғой. Сондықтан енді осы жердің Ханзадасы боламын деп сөздің арасында қосқаннан кейін, соған дайындалғаннан кейін кішкене адам дайындалу керек емес пе? Мен Ханзада боламын деп дайындалғаннан кейін кішкене дайындық болу керек. Жаңағыдай хотя бы реквизиттерді енді жарайды, оның бәрі бола беретін оңай дүние ғой. Бірақ дегенмен де Ханзадаға лайықты боламын, мен лайықтымын ба деп дайындықпен келген дұрыс емес деп ойлаймын негізінде. Енді сіздердікі Ерболатжан, Ерболатжан енді. Нұрболат. Нұрболат. Нұрболатжан, кішкене дайындықсыз келе саған көрініп тұр енді. Ханзада болсам болармын, болмасам мен көрермін. Бұйырған деп па? Бұйырған деп келе сағаның көрініп тұр. Енді алда тағы да нелер бар ғой жарыстар, жарыстар. Бұл жерден тағы көріп жатармыз, ана еленбеген шыбық көз шығарады дейді ғой, может көзіміз шығарып жатар, әлі көрерміз. Бірақ енді бұл да өте шикілік көп болды. Қағазға қарағаның жарайды, қағаздың өзін енді аздап кідіріңкіреп оқып қалып жатсың да. Альмира ханым, осы жерде қосып кетсем бола ма? Кешіресіз, пожалуйста, жаңа Нұрдәулетті айтып. Сарапшыларға сөз беріп алайық, одан кейін міндетті түрде сөз айтасыз. Иә, Нұрекеңнің сөзіне толық қосыламын. Негізінде айтады ғой, ханзадалық бұл жай әшейін қосылайық бірдеңесі бірдеңесі. Негізінде мен сыртта жүргеннен кейін көріп жатырмын, шынымен көмегі деген кәдімгідей тиеді негізі адамға бізге. Жаңа айтты ғой, кім айтты, жаңа қазір 10 класс шығады деді ғой, 10 класс осы жақты шыққан негізі. Дайындық бірақ дайындалған сияқты ғой сол. 10 класс шықты деді, 10 класс көрдік шынымен де. Данияр, әзілді жібересіз. Енді былай деп айтайық, енді расымен де ащы болса да шындықты айтып отыр ғой Нұрболат. Көңіліңе қатты алмай, ең бастысы сынба. Иә, ең бастысы сол. Бірақ енді сен өзіңде біліп тұрсың негізі, сәл дайындықтың аз болып қалғанын сен өзіңде сезіп тұрсың. Өзіңде іштей сезіп тұрғанын көріп тұр кәдімгідей, иә. Бірақ сәл анау қағазға қарамай, расымен де бауыржан айтпақшы, қатты көп емес, сәл жаттап алсаң, анау оқушылардың өздері, сыныптастардың өздері жаттап алған ғой. Жаттап алсаң прикольно әдем болады. Сен ханзадалық емес, краш болып жүре бересің ғой деймін. Жақсы. Рахмет жігіттер, рахмет Әділқазы алқалары. Бізде дәл қазір жарнама, құрметті көрермен, жарнамадан кейін 5-ші нөмірлі Ернар Ханзаданың өнерін көретін боламыз. Жарнамадан оралдық. Бірден Ақбота көрсететін белгіні жазып алсаңыздар. Ақбота не деп тұр қолыңда? Жаспын деп тұр. Жазып алыңыздар. Бізде қосылай ханзадасы өздеріңіздің фавориттеріңізге, өздеріңіз жақсы көрген және де өнерін ерекше ыстықтай басылған ұлдарымызға дауыс бере алу мүмкіндік сіздерде бар. Келесі бізде кім, Альмира? 5-ші нөмірде Ернар Ханзада. Уа, бүйгөкі, ассалауму алейкум. Уалейкум ассалам. Отырсан рұқсат па? Кел бола. Абысмаллах. Бай қуаттымысыз, бүйгөкі? О, Аллаға шүкір. Мынау жолдан келдім, сәл-сәл шаршап, атымда болдырып тұр. Қымыздан ұрттап, одан соң келген мәнжайымды айтсам рұқсат па екен? О, қымыздан алып отыр. Ой, рахмет. Ой-пой-пой, бүйгөкі, естіген боларсыз. Қазір мына қосылай ордасында әр ауылдың батырлары күшісін асып, ханзадалыққа сайыс өтіп жатыр екен. Мен де сол өзіміздің ауылдың атынан барып, кереметтей өнерімді паш етсем ба деп едім. Соған сіздің алдыңыздан өтіп, бата алсам ба деймін. Енді ауыл ақсақалы өзіңіз, би өзіңіз, қолым жаяйын, бата беріңіз.
Шортқанда жолың болсын, қыдырата жолдасың болсын. Шортқанда жолың болсын, қыдырата жолдасың болсын. Барар жеріңе барып, бар өнеріңді салып, еліміздің абыройын асқақтатып қайтқайсың батырым. Әбін, олай болса, сіздің рұқсатыңызбен жолға шығайын бе көкі. Ал біз саған сеніміз ақ жол балам. Рахмет. Жолың болсын. Ассаламу ағалейкім ағайын, жақсылыққа толып тұрсын маңайын. Түрлендіріп сөзімді, айтып бере өзімді, керемет бір әсем әнге салайын. 99-дың көктемінің күнеді ау, дүниеге келді қазақ бірер ау. Тебіреніп сырашам, үміт артқан әр қашам, атанамның болып жүрмін тірек ау. Өз көшімді алға сүйреп келемін, қалың елім бір өзіңе сенемін. Үздігімін ортамның немересі барақтың, Ернар дейтін ақын олың мен едім. Мен едім ғой табындардың ұрпағы, алашымның арғымақ тай тұлпары. Елден тілек батталып, қосылайғымның атынан, жігерімді жинап алып, кеп тұрмын. Тілден жүрді тамыз айын тәттіғіп, шапалақты ұрсаңдар шықаттығып. Халқым мені қолдаған, оң болсын деп жолдарың, баршаңызға тілеймін ғой сәттілік. Той думанның көп болсын, бастарыңа бақ болсын, бір Алланың нұры жаусын мәңгілік. Мен сенемін, мен сенемін жаратқан жаппарыма, мен сенемін, мен сенемін әрәтқан ақтаңыма, мен сенемін қасымда қарсыластарым жүр, сүйте тұра басымда бақ барына. Сол бақтың бір күні қонарына, жылқысымның айналып соғарына. Арманға да сенемін алдап кеткен, қарамастан дүниенің шолағына. Өкпелеген, өкпелеген достар да оралады. Сәуегейдің, сәуегейдің емес бұл жорамалы. Жақын жүріп, жанымды күйдіргендер, жырақ кетіп, жан күйер болады әлі. Қайта пайда болады жоқтың бәрі, таныс сарым келеді көп тұлғалы. Ертеңіме, ертеңіме күмәнсіз сенемін мен. Мен сенемін, себебі мен едім мен. Ауызымды шаршатпай ауағайын, маған сенбей жүрсіңдер неге бірден. Ернар, қайзада келіңіз. Ортамызға келіңіз. Ата, сізге де үлкен алғыс. Yeah. Келіңіз. Орыңыздан тұрып. Жанымызға жақындасаңыз. Атамызды таныстырып, рахметін айтып. Рахметті айтып шығарып, солай көміз. Рахмет көге. Рахмет көге. Өте жақсы ойнап шықты. Үлкен атамыз екен. Рахмет. Рахмет, ата, аман болыңыз. Ал Ернар ұлдарыңыз көрдіңіздер, Нұржан ағамыз. Бірадыр қазір етінде ой пікіріңізді білдірек кетіңіз. Yeah, бәрін қосқан yeah. сияқты. Біріншіден көкемізге үлкен рахмет, осындай уақытын бөліп, осы жерге балалар үшін, немерелер үшін ойнап беруге келіп атқан. Жалпы енді Ернаржан жаман емес, көрініс бәрін ұйымдастырып, реквизиттің бәрін дайындап. Бірақ менен шын байтсам, түк түсінбен. Өйткені не сөз айттың, не таныстыру болды, әнмен бастадың, аяқ жағы енді қалай болды. Жаңағыдай мысалға мен пәленше пәленше деген сияқты анық түсініп аттық қой, енді мен жерде түсінбедім. Сосын кейін кішкене сеніңкіремедім. Бір ойнап атқан рөлге сенбедім да. Енді мен өзімнің мамандығым актер негізінде, драма актерімін. Сондықтан бізде муздрамада оқыдым. Сонда сенгізу бар да көрерменге ше, шын мәнінде ойнап атқан дүниеңді сендіре білу. Енді мен мына жерде қатты бір сене қоймадым. Өйткені өзіңде де бір сенімсіздікпен
бір дүние болған сияқты. Жүрекке, былай қарағанда, жүректен шыққан дүние жүрекке жетеді дейді ғой. Жүрекке бір жетпеді. Жалпы дайындығың, киімің, образың бәрі тамаша, сәттілік алды. Енді Нұржан аға, енді бұл кісілер профессионалдық актер емес, салыстырмалы тұрғыда бағасын. Оны ескере отырмын, иә, дегенмен де енді профессионал емес болса да, жаңа жігіттер профессионалдан да асыр болады. Күшті ойнады. Олыңыз рас. Шешім шығарып атқаным ғой. Олыңыз рас. Ал, Бауыржан айналайын. Негізі баланы сындырмайық деп өзім сын айтсам. В общем, негізі бәрі керемет. Үлкендердің бата салғаны қашанда жолы болады дейді. Дұрыс, атаны алып шыққаны дұрыс болды, бата салғаны дұрыс болды. Теңеу дұрыс болды, әр ауылдың батырлары шығып жатыр дегенің өте керемет болды. Мүмкін сол жақта ата деп енді амандасып келгеннен кейін, мүмкін атаға өзіңді сол жерде таныстырып кету керек пе еді бірінші. Атамен диалог қысқа болды, менің ойым. Енді маман емеспіз ғой, енді айтып жатыр. Небір өнерді оқыған жігіттер бар ғой. Менің өзімнің ойым. Атаға таныстыруым керек еді, ата, міне мен осындай азаматпын деп. Одан кейінгі мәселе жаңаға, иә, әндетіп айтқан кезде сонымен бітіре салу керек деп ойлаймын. Артын жалғамай-ақ. Бүйтіп келдік те бәріміз шапалақтап бүйтіп түсіп қалған сияқты болдық. Бұл менің ойым. Дегенмен барлық жақсы, реквизит керемет. Атаға бір қол соғуға тұр деп ойлаймын. Я жалғай кетейік, Ернар, енді дұрыс қой, расымен де әркім өзінің пікірін айтып отыр, жүрелердікі өз орындарымен дұрыс. Жалпы негізі, қалай деп айтсақ, қатты айтпай, енді ренжіме енді қатты айтсам, шынайылық сәл аз болды да, актерлық шеберлікті көп қосып жібердің ба, сондай бірдеңе болды да, содан кейін нұрекеңдерге де жетпей қалған жар кішкене. Әйтпесе барлығы орын-орынмен шатасу ештеңе болған жоқ. Әнмен жеткіздің, өткен жылдары біздің сезонда Ізбасар деген бауырымыз осылай әнмен жеткізген болатын негізі. Бір ерекшелігі болды негізі, ерекшелік болды. Жаман емес, енді әрмен қарай келесі турларда қалай көрсетесің, солай болады. Жоқ, маған наоборот ұнады негізінде. Алдыңғы жігіттермен салыстырғанда сізге ұнаса болды. Иә. Жоқ, шынымен де ұнады. Мынандай киіммен шыққан екен, реквизит осындай болған екен, мынаның барлығын пайдаланған дұрыс та. Ана ата да мысалы қатты бүйтіп ойнаған жоқ қой. Сен алып шықтың да мысалы сол кісіні. Ол рас. Өзіңіз бата беріңіз, аумейін деген сияқты. Негізі сол кісінің сөздері ғой. Маған ұнады негізінде. Молодец. Рахмет, Данияр. Және де Ернар, сізге де алғысымызды білдіреміз. Сынбаңыз, бастысы бәрі әдемі өтті. Сіз жарадыңыз бүгін. Сіз шығарып салайық. Ал келесі кезекте өнер көрсететін, өзінің таныстыруын айтатын 6-шы нөмірлі ханзада Шерхан ханзаданың өнерін әлі басталмады. Енді микрофондарымызды қойып алайық. Микрофон бар ма, бере қойсаңыздар жылдам. Енді қымбат көрермен тікелей эфир болғаннан кейін. Ондай ондай болады. Бәрі тікелей. Регина, жаңадан бері пікір сұрап отқан едіңіз. Альмира ханым, Бауыржан мырза, мен манадан бері Нұрдәулеттің көрінісінен кейін әлі ойланып отырмын да. Кішкене енді барлығымыздың жүрегімізге батты. Мен де көз жасым шықты да. Но мен ойлаймын да, мына жерде кішкене андай нажал ставить еткендей болды да. Каждыйның өзінің өмірінің проблемасы бар, жеке өмірін ойнын мына жаққа шығарып не керек мысалға деймін да. Нажал мына жерде очколарды тек көтеріп алу үшін солай нажал болған сияқты. Менің ойымша ол дұрыс емес. Иә, мен де негізі Регинаныкіне қосыламын. Барлық қатысушы шығып мына жерде өзінің өмір тарихын айтса болатын еді, бірақ олай ешқайсысы жасап жатқан жоқ. Сол үшін олай нажал жасамайық. Енді таныстыру деген бала кезден алып келді ғой. Әркімнің өзінің ойы бар ғой, өзінің логикасы бар. Мысалы, қалғандар әзілмен жеткізсін, оған ешкім ештеңе деп жатқан жоқ. Енді бұл жерде, айта салайын, бұл жерде енді қыз балалар айтып жатқаннан кейін мен қарсы пікір айтпай қояйын. Маған десеңіздер, барлықтарыңыз қосылыңыздар, мен көрсеткім келген нәрсені көрсеттім. Осы көріністің арқасында ішімдегі барлығын шығардым. Болды, мен ешқандай нажалысты ана мынау емес, алдағы уақытта көресіздер. Аида. Альмира ханым, негізі әрбір адамның өзінің ойы бар. Бұл сіздердің ойларыңыз, оны да біз қабылдаймыз. Бірақ мына жерде таныстыру болғанда өзін бастан аяқ адам таныстыру керек. Біреу өлеңмен таныстырады, біреу биімен таныстырады, біреу сөзмен таныстырады. Бірақ біз осы шешімді қабылдадық барлық командамызмен. Сондықтан ең негізгісі осы нәрсе біздің көрермендерімізге ұнаса, қазақ еліне, қырғыз еліне ұнаса, сол бізге жетісті. Сен екеуіңнің ойың бізге
керек емес. Жоқ, Айда, Айда, қыздар, өтініш, я сайысымызды, әппәдем таныстыруымызды, көңіл күйімізді құртпайық. Кейіннен де, ертең де пікірлеріңізді айта жатарсыздар. Ал дәл қазір біздің 6-шы нөмірлі Шерхан ханзаданың өнерін таныстыруын тамашалайық. Ой, айтпа, әлі бей. Армысың қадірлі қазағым, Шерхандай түлкі бас серісі, о-о-о, арнасын сіздерге әнін жырын. Сайысқа мұнау келгесін, женілу деген ергесін, бабадан қалған рух бенін, о-о-о, дарын ендеше өрлесін. Айдайы, айдайы, жігітің білесің әйт сұлтаның, батыр бабалар ұрпағы, барша қалмы қолдаңдары, әй сайызға қатысқан ұлдарың. Айдай, ей, айдай, ей, айдай, ей, айдай, ей, ай. Әділ қазылар алқасы, жырымның болсын ай жалғасы, жігіттің сұлтанын анықтары, әй, Евразия арнасы. Шама елің шамайын сүрмей, додаға қосылып бүгіне, ханзада болан деп жылыққа қатқан жүгімді жеңілдетің керей. Айдай, ей, айдай, ей, қыздар, біздің өнерлі қыз жігіттеріміз. Бәрі 3D ойналды, бәрі көрген боларсыз. Рахмет. Жанды дауыстысы ең басты. Басты жанды дауыс, мән беру керек. Енді кішігірім қолбал жығаны бар, енді оңай емес. Нұржан аға. Нұржан аға. Шерхан, молодец. Көңілімізді бір көтеріп қойды десек болады. Сүгір бабамыздың әуеніне салып. Жақсы, иә, шында да бәрі тірі дауыста, барлығы ойнап, керемет көрініс көрсетті, бірақ енді дайындық өте аз болған екен, иә? Иә, осы тұрғыда айта кетейін іште бедім. Шынымды мойындайым өз қателігімді. Кеше түнде, түнгі 2:30-да дайын қылдым, сөйтіп осы таңға дейін. Шынымен де қорғылғым келген жоқ, лучше осылайынан термені осылай айтқан дұрыс көрдім, текстіне қарап болсын, әнді қорғылғанша. Текстін ұмытып, пазор болғанша дегенде. Я барымды салдым. Дайындық кеше, ансамбльді де кеше тап, барлығын кеше. Дайындық негіз қанша күн берілбеді? Негізі ертерек берілген. Өзінен. Мәселе. Өзінен. Қанзада болуға аса қатты бір ниет жоқ дейсің ғой? Жоқ. Жоқ, жарысып жүрген жігіттерің бар ғой? Ниетім. Мен алам, мен алам деп жүрген. Өзгетті, осы жақындағанда басқаша бір. Басқа жоспар еді, бірақ
күнгеше өзгертіп жіберді. Жалпы, иә, Шерхан жаман жігіт емес екенін көрініп тұр, бірақ енді бұл жерде жаңа көзіне қарап, сөзіне қарап, өзіне қарап баға бермейміз ғой, өзіне қарап баға беретін болғандықтан, өнер енді сәл сол дайындық аздау болғанын көрініп тұр. Алда тағда көре жатармыз енді. Кішкене қаттырақ дайындалғаныңда бұдан да әдемі шығар еді деген ойдамын өзім. Бауыржан. Шерхан, жақсы. Әдемі. Дайындық аз деп айтқаннан кейін ары қарай қандай сөз айтатынымызды білмей отырмыз. Өзің де мойындап тұрсың. Егер де бір текстке жаңа айтып жатсың ғой, барлығын қарап тұрдым деп өзің де бір ауыр терме таңдаған екенсің. Сен лучше тұрардың өлең айтып жүре бересің ау деп қоямын. Енді бұл жерде егер де бір инструментте ойнап отырсаң, онда түсінуге болатын еді. Ойым алаңдап тұрды, жаттай алмадым деген сияқты. Білмеймін енді, Сүгірдің термесін жаттай алмасаң, онда қиын болады ау. Жалпы жақсы, өте керемет. Сарапшыларға кезек берейік, сарапшы мырзалар. Ер жігіт Данияр. Негізі дайындық аз дегенде бұл сайыс. Рысқа жарған өзің де білесің. Сайыстың аты сайыс. Өзің де білесің, кезінде айтқансың, дос шылатып айтады деп тұрып. Дос шылатып айтады шынымен де. Мына жерде енді шынымен, массовка дейміз ғой, ансамбльге бес шынымен барлығы риза, өте керемет ойнады. Бірақ сайыстың аты сайыс, мен шынымен өзім дауыс естіген жоқпын жарған шынымен. Түлкі бас дегенді ғана естідім былай. Былай қалған вообще естілген жоқ, ана артындағы ансамбльден кейін сенің дауысың мүлдем естілмей қалды. Ол да бір минус деп ойлаймын негізінде. Енді бағаны әділғазылар береді, өздері айтып отырып көрерсің. Жоқ, бұл жерде жігіттің миы махаббатқа толып кеткен қазір. Махаббаттан басқа қатты бір ештеңе ойлап жүрген жоқ сияқты Шерхан. Жалпы енді өзі де мойындап жатыр ғой. Мойындау да ерлік қой, қателікті мойындадың бірден жаңа. Күні кеше ғана, түнде ғана дайындалдым деп. Негізі расымен де Даниярдың сөзіне қосыламын, оркестр сені әдемі алып шықты. Бірақ сөзін жаттай салсаң, түнімен болса да таңға дейін ұйықтамасаң да жаттасаң, вообще керемет болатын еді. Просто Ақбота арнаған өлеңдеріңнің бәрін сөзін жаттап аласың ғой. Өзің қазадан қатысып отырсың, қазылықтың сөзін жаттасаң, вообще күшті болатын еді. Иә, рахмет жігіттер және әділқазылар. Бұл керемет торт Шерханға. Аха, кімнен? Қолдаушыларынан Шерхан. Тәтті тағам торт. Және бұл? Бұл Ақботаға, қолдаушысынан. Қолдаушысынан Ақботаға дейді. Ақбота келіңіз. Ақбота да дәл Шерханның өнеріне сай киініп алыпты, әппәдем болып. Ашайық па, ашпай қойық па? Аша салайық дейді. Біз ондай жақсы көреміз ғой, ашу, көру дегенде. Вау, қандай әдемілік. Қаты бар екен, е? Қаты ма? Қолдаушыларыңа алғыс білдіресіз ба? Үлкен рахмет, қатты ұнады. Енді Ханзадалықта кімге қолдау беретіндеріңізді білесіздер ғой. Бәріміз жұдырықтай жұмылып қолдау беріп тастайық. Мен осы жерде айта кетейінші. Айт. Сөзін жаттамады, бүйтпет дейді да, бір ай дайындалған жоқпыз. Екі ақ күн дайындық болды. Сол үшін олай. Иә, оған ешкім кінәлі емес, иә. Оған ешкім кінәлі емес, өздеріңіз кінәлісіздер. Сәл ашуланбайық, иә. Бұл жерде кішкене әділқазылар отыр. Сайыстың аты сайыс, әркім өзінің қателігінде мойындап үйрену керек. Айтпесе әдемі шыққан. Иә, мен жаңа өте әдемі шыққан. Айттыңыз, рахмет айдам біріншіден қолдаушылар енді тілек ниеттеніп маған беріп жатыр ғой. Рахмет қолдауларыңызға және жаңа айтып жатыр ғой енді. Сөз анық шықпады деген сияқты, мүмкін осы студияға анық шықпаған шығар, бірақ теледидар артындағы кісілерге анық шығу мүмкін де. Себебі бұл ән айтатын микрофон емес, бұл білесіздер енді, оны өздеріңіз білетін адамдар біле жатар, қалғандары. Атак, ниеттеріңіз мен өз қатем мойындадым, рахмет көп. Негізі Шерхан жаңа дайындықта сөзіне қарамай бірден айтып шыққан етін сөздерінің барлығын, енді қобалжығаннан ба сөздерін қолына ұстап алып, негізі мен қолынан сөздерін көрмеп едім осы күнге дейін. Жақсы, енді сайыстың аты сайыс, әділ болу керек. Бізде құрметті көрермен жарнама, жарнамадан кейін 7-ші нөмірлі Ерасыл Ханзаданың өнерін бірге көретін боламыз. Қымбат көрермен жарнамадан оралдық. Белгіні жазып алыңыздар, белгі еңліктің қолында. Бүгін туған күні, қошемет тұрып қояйық, жеңілік тағы да туған күнімен құттықтаймын. Маған да ұнады. Жазып алыңыздар. Ал дәл қазір құрметті көрермен 7-ші нөмірлі Ерасыл Ханзаданың таныстыруы. Уа халқым, мен бүгін өзімнің айдай сұлу, сұлу десе сұлу, бой десе бойы, түр десе түрі, қыпша белді қызымды ұзатамын деп шештім. Әй, уәзір, белгі. Әй, хан ием.
осы қызға лайықты, тепсе темір үзетін, нағыз ханзада бүгін табатын бол. Ханем, енді білмеймін, табылама атам. Ондайды түсінбеймін, дәл қазір тап! Ханем, сіздің бұйрығыңыз орындалды, сіздің қызыңызға жігіт табылды. Я хвостом мимо нас. Я хвостом дармимо нас. Тек қарулыңмен емес, өзімнің әніммен де жүрегін жаулауға дайынмын. Жә, тоқта. Көп сөзбен емес, іспен дәлелді. Қане, көрсет өнеріңді. Көрсетсем, көрсетейін. Қараңғы түнде қаймана қазақ бірлесіп, жоғалтып алмай, баймұраңды сүйдесіп, жапанда жалғыз жүрегіммен тілдесіп, жалғыздықта жабырқаулы күй кешіп, Қабанбайдың шын есімін алғанмын. Атанамның үміт артқан палуанмын. Шығыстан шыққан құлагерде жүрекпін. Бақытын іздеп бұл фәнидің жалғанның. Күкімінің күз айында туғанмын. Әке Миржан жол нәркес қуғанмын. Анам Айнұр қамқоршымау тірегім. Әже сөзін жүрегімде тұнғанмын. Тәнті болсы талантыма ғажабақ. Жанашырлық күтпеспін мен біреуден. Жұдырық боп жұмылса да адамзат. Тоқтамаймын бір алыдан тілеуде. Ай, болашаққа зор үмітпен қараймын. Аспанымда атады таң арайлы. Мен сөнбеймін алға қадам басамын. Әлі алдын орап кетем талайдың. Болашаққа зор үмітпен қараймын. Аспанымда атады таң арайлы. Мен сөнбеймін алға қадам басамын. Әлі алдын орап кетем талайдың. Біле алмадым бағым бәлкім таразы. Ел сүйсінсін, қазақ қатын бітпесін. Ақиқатқа ешкім тұрмас наразы. Біле алмадым тамырымның нүктесін. Бұл сайыста алға басар дүлдүлмін. Мойымаймын, жасымаймын азапта. Сол сәуленің өшпейтінін кім білсін. Аспанында жаңғым келеді алашта. Бұл жобаға жар іздеуді таңдадым. Ханзадалу қазір менің арманым. Қанша сотқар қандай адам болсам да, ешбір жанның жүрегіне мұң салмадым. Қазақтың хәм көңілі толған менен. Осылайша бара алмай мен әріге. Азат үшін өмір керек болған мен. Өзім үшін самғай берем әлі де. Өнерімді көрсеттім. Пах, шіркін жарайсың, нағыз жігіттің сұлтаны ханзада болуға лайықты жігіт екенсің. Қане қызым, жауабың? Ой, әке, сізге ұнаса маған мүлде мұнап тұрған жоқ. Бойда кіп кішкентай сөзінде тұрмайды деп естігем. Маған сұңғақ бойлы, асыл тұқымды, сегіз қырлы бір сырлы, сөзінде тұра алатын жігіт керек. Вообще менің вкусым емес, тимейді. Әй, тоқта! Папа, ол тұрмысқа шықпайды. Мен жасым 25-те, мен тұрмысқа шығуға әбден лайықтымын. Мені бағаламаған жігіттер, мені бағалайтын жігіт келіп отыр. Мен осы жігіт қарап отырмын, сегіз қырлы бір сырлы сияқты өлеңінде тақпағында айтты. Нағыз сұлтан, қазақтың нағыз сұлтан жігіті. Осы жігітке мен тұрмысқа беріңізші. Белдім бақым. Алып жүрінген наны. Жұла су көлесі. Жарайсыз, Ерасыл, Жазира, Қызжан. Қошемет кәбделай. Аяна, рахмет көп. Өнер көрсеткен жандарға да мың алғыс.
Жоғы, жоғы, жоғы. Айтпай қой. Жоқ. Бәріңе сәлем, Нұрболатқа, Нұрдәулетке жыламасын деп, бәрін сәттіліктен бізге жеңіз, Нұрболатқа жат сәттілік. Рахмет көп көп. Керсінше айтып жіберген сияқты. Енді Ерасыл, байқасаңыздар ерекше бір қойылыммен, бір әндермен, әзілмен жеткізгендей болды. Ал әділ қазылар, бауыржан айналайын. Жоқ, жақсы. Ұнады, дұрыс өте. Хан болды, әнмен таныстырды, қара өлеңді де оқыды. Бірақ енді жаңағы әннің кезіндегі қате кемшіліктерді Нұрекеңе өзіңіз айтатын шығарсыз. Біз айта алмаймыз ол жағынан. Енді бір болады ғой өмірде бір қызық адам бір. Сол сияқты бір жаңағы қойылымды қызықтырған жаңағы кісі деп ойлаймын негізі. Өмірде бірінші рет көріп тұрмын да, андай көңілді кісі екен. Сол кісіге қарап күле бердік. Нұржан ағамыз. Өшім жақсы керемет, дұр екен. Шында да бір көңілімізге көтеріп тастады. Тамаша, Ерасыл, шында да бір ханзада болам, алам, қатысам деп ниеті бар жігіт екенін көріп тұр, жарайсың, молодец. Керемет, міне жігіт деген осылай болу керек деп ойлаймын. Дайындықпен, барын салып, жігерін салып, шынайы, ешқандай бір жасандылық ештеңе жоқ. Бәрі ұнады. Жаңағы көрініс негізінде біздің қазақтың осы бай батша бай манаптарында болған оқиға ғой негізінде. Бір қызы, бір қызы осындай толық кішкене бір алаңғасарлау, бір дәңгәлдау бір келетін сондай жоқ. Бұл ана қатысы жоқ, ренжіп қалмасын. Еркелеу бір қыз. Еркелеу қыз болады, ол қызға қатысы жоқ. Сол бай манаптарда болған деп отырмын да. Сондай қыздың көрінісін таза біздің көз алдымызға алып келдіңдер. Рахмет, тамаша. Ұнады, иә? Әдемі. Жігіттер арасында би де болды, молодец. Ән де болды, ән де жаман емес. Иә, қара жорғанды да көрсетіп отыр, салт дәстүрімізді де көрсетіп отыр, қара өлеңді де көрсетіп отыр. Ешқайсысын ұмытпай, мүдірмей. Жақсы. Ер жігіт. Жоқ, Нұреке, ол қыз расымен де өмірде өзі солай табиғаты. Иә, өзі кәдімгідей юмормен жүреді, ашық, жарқын көңілді қыз да. Енді Ерасыл керемет деп айта аламын. Әзіл қостың, күлдірттің, бірақ мына ән қосып айтып жаттың ғой, болашаққа зор үмітпен қараймын деп айтқан кезде кішкене тамағың қысылып қалып жатты ғой енді. Сол жерге жаңа қыз тық жіберуің керек еді. Тоқташы, мен бір өлең айта салайыншы деген тық жіберсең, әрше айтайын деген еді. Данияр. Ау, ой, Данияр. Мен сөзім бөле бердің қайда? Я негізі керемет, өз өзіңе сенімдігін көріп тұр ғой Ерасыл. Мықты жігіт екенсің. Бірақ менің ойым жаңа қызды қоспай қою керек пе деп қалдым ше, бір мазақ сияқты болып қалды да артынан ше. Өзімен өз билеп анадай көрсетіп баяғы заманда мынадай болмаған ғой негізінде. Жоқ, шын менің ойым да, ал былай өзіңнің сенің сөзің текстің барлығы керемет болды. Жақсы, рахмет. Бас ұнады, Ерасыл сізге мың алғыс. Регина. Мен айтып кетсем бола ма, кешіріңіз. Жақсы, Ғалия ханым. Негізі сайысқа түскен жігіттерді бағалайтын, саптап саралап, електен өткізетін сарапшылар, төрешілер отыр ғой, оны айтпай қояйын. Мен негізі мына жерде Ерасылдың жаңағы таныстыруында өзіне деген сенімділігіне риза болдым. Мысалы, сен 100% талантты адам болуы мүмкін, бірақ сенімділік болмаса, ол талантты шығара алмайды. Бұл жерде Ерасыл өзінің харизмаңа толы сенімділігімен алдың. Жарайсың. Рахмет, қыздар. Ерасыл, сізге мың алғыс, сәттілік. Өте жақсы алып шықтыңыз, жайғасыңыз, немесе микрофонды шешіп қайтыңыз. Құрметті көрермен, ары қарай біздің қосылай ханзадасын таныстыруының өнерін көрсететін, жалғастыратын 8-ші нөмірлі біздің Тимур ханзаданың өнері. Шай ғой, шайыңнан шек бір тәтті шайың ішпей келіп разы болды ғой сенің. Бүгін бір өзің құлпырып тұр екенсің да. Балам, шайға кел. Мынау қашаннан бері сені тыңдамайтын болған? Тыңдайды ғой отағасы. Шешеңді сылайын. Не соншама, шешең тыңдамайтын боласың, мына шешеңе рахмет бар ғой, қайта-қайта сен сөзің сөйлеп жүрген. Бір істеп жатқан жұмысың жоқ, үйленем дейсің, артында жинаған тиының жоқ. Қалай үйленесің, хотя бір жұмыс істемейсің ба, кішкене нәпақаңды тауып. Не үшін айқайлап отырсыздар?
Бекерден бекер айқайлай бересіздер. Табамын да жұмыс, үйленемін де. Маған бекерден бекер былай. Үйге келсем, тыныштығымды бұзып, айқайлаудың қажеті жоқ. Мұны әкесіне қалай бұл сөйлейді ма бұрғой? Болды, болды, отағасы. Маған үйтіп айқайланмаңыздар, жұмысқа да кірем. Әйелде табам, үйленемін де. Бар кет жұмысыңа. Жұмысқа барып атын, ешкім қабылдап атқан жоқ мені. Қалай барып атсың жұмысқа? Барамда есігін ашып кірем, жұмысқа қабылдайсыздар ма десем, қабылдап атқан жоқ қой. Түй, адам деген жұмысқа барғаннан кейін резюмемен бару керек. Сен түріңе қарап жұмысқа қабылдап ала ма? Резюмеңді апар сосын өз-өзіңді таныстыр. Өңке сөйтесіздер, бір жұмыс істейік десек те жұмыс істеткізбейсіздер. Адам құрлы көрмейсіздер бізді. Әй, әкең баласай, қайта-қайта тыңдамайтын болған ол. Тоқ, тоқ, тоқ. Ассалаумалейкум. Уағалейкум ассалам. Жұмысқа қабылдап атқан екенсіз ғой. Иә, қабылдап отыр. Жұмысқа келген жайтымыз бар. А, жұмыс дейсің ба? Иә. Аха. Резюмең бар ма? Иә, көке, мен резюмем. А, айла. Так. Не жазып тастасың дер ене. Мен адам түсінбедім мен өзі. Былай сөйлесекші, атың кім өзі? Атым ба? Ұлымын. Білсеңіз, қазақ даласының. Ұлымын білсеңіз, қазақ даласының. Ата-анам, бауырларым, жанашырым. Есімімді сұрасаңыз, баяндайын. Атым Тимур, қожаның баласымын. Ақсүйек бабалардың ұрпағымын. Батырлардың. Ақсүйек бабалардың руласымын. Бабалардың. Батырдың ұрпағымын, бұлдашыным. Адамдары мейірбан жүзі жылы шырайлы шым қаланың тумасымын. Айналайын асылдар, 19 жасым бар. Тимур деген атым бар, жігіт деген затым бар. Қазақ болып туғасын, елім деуге хаққым бар. Шалалығым қатем бар, бауыр, әпше, тәтем бар. Асқар таудай айбарлы, Фұрқат дайын әкем бар. Қария, қартым, данам бар. Шымкентімдей далам бар. Ақжаулары әдемі, Силоладай анам бар. Қарындасым гүлім бар. Екі бірдей інім бар. Дәстүр салты санасы, ұлан байтақ даласы, әкесі мен анасы, ақыл иесі санасы. Бәрі, бәрі, бәрі бар. Мен қазақтың баласы. Дұрыс, дұрыс. Түріңе қарасам, жаман жігіт емес сияқтысың негізі. Өзің жағымсыз қасиеттерің жоқ па? Минустарыма келетін болсақ, минусым жамандарға сұрақтарым. Тағдыр мені сынаса, құлап қалам. Бәрін-бәрін жеңуге тырысамын. Кей кезде әлсіз адам бірақ болам. Кей кезде ашуыма ерік берем. Сол үшінде бұзықтарға ұнақ болам. Ең жаман қателігімді бәрі білет. Жүрекке жақын алам, жылап қалам. Жылап қаласың ба? Жарайды енді. Кім жыламай отыр бұл өмірде? Жалпы бұл жұмысқа кіргендегі мақсатың қандай, Тимуржан айналайын? Ендігі мақсат үйлену, бақты бір күйгені. Бексұлтан мен Зухра, Хуршит пен Нұржамал сияқты тәтті жұптар сияқты бақытты бір семья құрып үй болу. Демеңіздер мұжыған, бойдақ жүрсем бұзылам. Осындай тәтті жұптарға қараймын да қызығам. Дұрыс айналай. Биік тұрған арсың, биік тұрған намысың, Тимур деген арсың. Қызуғанды жігітпін, өліп кетер аршын. Мені тек қазақ емес, бүкіл әлем танысын. Жалпы, жаман емес, жақсы, негізі. Алайын сен жұмысқа, 14:30-да ертең Ержан деген редакторын орындай. Рахмет. Құршет Нұржамал, және Арстан біздің, Душанбаев Арстан, Асаба, қосайықтың қатысушысы, премес үш түркін.
Майданның ардагері. Рахмет, дәу мама. Қалайсыз арасыз? Мүмкін қасымыз. Жақсы, өзің. Өнер қалай, жақсы ма? Қошеме тұрыңыз да? Yeah. Енді бұл жаңа жылап қалам дегені бұл жігіт өзі қызығанда. Расы менде. Сәл ауыр өзі сөйлеп не істеп қалсаң, жылап бір, жылап жүріп, жылап төбелесетін балдыр болды бір. Тура сонда енді ерекше ал, арсыз деген микрофон. Мен нақсы қайда беремін, жұмыс күтіп қалдым. Болды, болды, рұқсат. Арыстанға ерекше қошеме тұрып қояйық. Рахмет, көмектескендеріңізге арыстан. Сау болыңыз. Бұл менің ең бірінші қазақ тілде былай халықтың алдында оқығаным. Өмірімде вообще қазақша енді орысша сөйлесетін, орысша оқыған жігітпін. Осы қосылайық бағдарламасы арқылы қазақ тілімді үлкен деңгейге жеткізіп байытып жатқан шығар. Жарайсыз, Тимур. Қандай тамаша. Бауке. Жоқ, жақсы. Тек жақсыны айтамыз ғой біздер. Енді бала горячий негізі. Молодец, бала. Ыстық бала. Иә, ыстық болып тұр. Кәдімгідей лапылдап тұр, бірақ көп жерінде ұмытып қалды. Бірақ сіздер де енді бұл жобада жаңа қазіргі ханзада болып жатқан кезде критерий болған жоқ па? Бұрынғы қатысушыларды алып келуге болмайды, ондай дүние болмады ма? Жоқ, болады, рұқсат берді. Рұқсат берілген, иә. Ата-ана жағынан минус болды деп ойлаймын. Иә, өзіңмен құрдас болып тұр, бірақ ата-ананың рөлін алып шықты деп ойламаймын. Мүмкін өзіңнің халықтың алдында немесе осы сайыста өзіңді алға сүйреу мақсатында мүмкін бет әлпетін пайдаландың ба білмеймін енді. Мен ар жағында не бар екенін білмеймін. Ата-ананың рөлін алып шығатын ата-ана болса егер де мүмкін жақсы болар ма еді деген ойым бар. Одан кейін текст ұмыту болды. Және де жаңа соңында осы жобада үйленген отбасыларды айтып жатсың ғой. Жаңа кісілерді үйленген кісілер ғой. Сол кезде шығара салуым керек деп ойлап тұрмын да жаңа кісілерді. Бір неше кісінің атын айттың ғой. Солар шыға салу керек еді үлгі ретінде. Міне, осы кісілер мен үшін үлгі. Осы кісілер секілді мен үйленіп шыққым келеді деп сол кезде көрсетсең дұрыс болар ма еді. Негізі жақсы. Нұреке. Жалпы, былай үлкен немен көзқараспен қарайтын болсақ, жалпы қойылым жаман емес. Бірақ жаңағы қандай жаман қасиетің бар деген кезде жылайтын қасиетім бар деді ғой. Негізі жаман қасиет ол емес, жаңа ата-ананы тыңдамайтын қасиет жаман екен. Негізі, иә, негізі осындай қойылымдар, қазіргі осындай көріністер өмірде көп қой. Телефонды алып алып ата-анасын тыңдамайтын жаман қасиеттің бірі екен деп айтып қояйық та. Дұрыс. Жалпы негізі былай толқым көрініс маған ұнады. Негізі сөздері анық, кішкене ұмытып қалып, ойының бәрі сол сөзде тұрғаны көрініп тұрды. Дегенмен де талабы, ниеті жаман емес, сөздері анық, жаңағы қайдан шыққанын, қалай болғанын, қожаның руы екенін бәрін анық таптаза жеткізе білді. Жалпы жақсы. Есіне түскен дүниелер жақсы айтты ғой ең бастысы. Есіне түскен дүниелердің бәрін жақсы жеткізе білді. Данияр. Негізі мен жаңағы текстін анамның айтпай қой, негізінде связкаға неге мән бермейді деймін да. Бір-біріне вообще сәйкес келмейді да сол нәрсе. Сен бардың, резюме бердің, и шықтың да, ортаға шықтың да, бастық өзімен өзі алып кетті ғой жерде негізінде да. Сол қасында тұрып, бүйтіп отырып таныстыра берсең де жаңағындай, бүйтіп мәнерлеп айтпасаң да, осындай, осындай қожамын деген сияқты да, просто дым связка жоқ қой. Вообще связка деген нәрсе жоқ. Мен ол текстін айтпаймын, жаңа ұмытып қалды деген нәрсені айтпаймын. Айтты мына кісілер. Иә, көріністің ұйқасы кішкене келмей қалды, иә, демек. Иә, байланыс болмай қалды деп тұр. Негізі оны бізге де көрінді ол нәрсе. Тимур, енді мынандай мәселе ғой. Бұл жобада қатысушысың, ханзадаққа қатысып жатсың. Бірақ сен өзіңді көбірек өзіңді емес, жобаны көбірек таныстырып кеткен сияқты болдың да. Сол өзіңді көбірек таныстыруың керек еді. Одан кейін жаңағы бауыржанымыз айтпақшы, акцентті жаңағы кісілерге ғана қойған сияқтысың да. Ол кісілерге емес, сен ханзадаққа сен қатысып жатқаннан кейін сен өзіңе қоюың керек еді бағаны. Енді бірақ көп көп деген таныстыруын өзі алып шықты ғой. Енді Арыстан көп сөйлемеді, Нұржамал мен Хуршет кішкене жол сілтеп жіберді дегендей болды ғой бұл жерде кішігірім. Бірақ барлығын өзі қағазға қарамай. Иә, өте жақсы. Оған ешқандай қарсылық жоқ қой. Связка неге жоқ? Связка бар. Әрине бар. Иә, диванда жатқан бала ата-анасын тыңдамай, проблема жұмыс. Неге сен жұмыс істемейсің дейді, жұмыс сұрайды. Жұмыста таныстыр дейді, өзін отырып айтқаннан гөрі ерекше болсын, көрерменге таныстыр дейді. Мақтап айтты. Мақтап тұрып таныстырды. Себебі бастық резюмені қарамай қойды. Иә, қарамай қойды. Өзіңді өзің таныстыршы, мен оқымаймын дегенге келтірді. Шіреніп отқан бастық, ол енді арыстан болғаннан кейін шіреніп отырады дейді. А так былай негізі связка бар деп ойлаймын. Жақсы. Иә, связка бұл жерде жоқ мүлде деп айтуға болмайды. Мысалға жатқан бала тұрып ата-анасымен жаңағыдай болды, ұрысты, одан жұмысқа кірмейсің, неғып жүрсің, неғып қаңғып жүрсің, елдің баласы құсап
ақша таппайсың, дүние таппайсың деген екен, жұмысқа апарып тапсырды, сол жұмысына апарып бастығына өзін таныстырған негізі связка жоқ деуге келмейді бұл. Жоқ, бұл жерде қарасаңыздаршы, бұл жерде ол жұмысқа барып тұр ғой, резюмесін апарып тұр. И одан кейін қалып кетті ол, болды, жоқ болып кетті ол нәрсе. Жоқ, бұл жерде енді көрініс деген дүние да бұл ше. Көріністі енді оны қалай қылады? Енді мына жердің бан қайтадан сахнаны алып тастап, қайтадан жұмысқа барып таныстыру болмайды. Қандай болды, нұреке, көріністің басы, ортасы, аяғы болады ғой. Бас болды да, ары қарай болмай кетті да, сондай болды. Мен соны арасын айтып отырмын. Жақсы, иә. Әркімнің өзінің пікірі бар, енді. Бірақ енді менімше, связка былай болған сияқты. Иә. Бізде дәл қазір құрметті көрермен жарнама, жарнамадан кейін 9-шы нөмірлі Димаш Ханзаданың өнерін көретін боламыз. Жарнама. Көрермен жарнамадан оралдық және де осы мен қолымда төс белгіні осы Қосылай Ханзадасында бірінші орында алған жігіт өзінің төсіне тағып алатын болады. Міне осы басты жүлде, бірақ бұдан да көп деген сыйлықтар көп, алдыңғы бағдарламада білетін боласыздар. Ал жарнамадан оралдық, бағдарламаны жалғастырайық. Иә, дәл қазір құрметті көрермен 9-шы нөмірлі Ханзада Димаштың өнерін тамашалаймыз. Ассалаумағалейкум, ақсақал. Денсаулықтарыңыз, бала шағам, балжан, бір аман есен ба? Уағалейкум. Отырсам бола ма нерге? Отыра ғой, балам, отыра ғой. Мынауың домбыра ма? Не, ақсақал. Өзіміздің қазақтың қара домбылақ домбыраз ғой. Баяғыда біздің кезде домбырашылар шындықты шырылдатқан кезде жүрегін сыздап, өңі бойын түңіреніп кетуші еді. Қазір ондайлар жоқ қой. Білмейміз. Расымен де ата, қазір ондайлар жоқ. Махаббат па, сахаббат па, білмей қалдық қой. Шынымен де ата, ақсақал, дұрыс айтасыз. Өзіңнің бір қолыңда бай жолың, бір қолыңда домбыраң. Қарасам бір мәдениетті өнерлі жігітке ұқсайсың. Мәдениетті таныстыруда бір өнер ғой. Иә. Өте дұрыс айтасыз. Мына домбыраңды қолыңа алып өзіңді таныстырмайсың ба мына атаңа? Мына қоғамда болып жатқан шындықтарды айтып шырқап жүрсең болмай ма балам? Әудемейдің қазақ жоқ, ақсақал. Неге айтпасқа? Біз отырып қалдық қой мынау, баяғы газетте. Ау, қарекей балам. Құлақ салып тыңдаңдар, бастарыңды алақ жұлақ бұрмаңдар. Дін Мұхаммед ұлың шықты алдыңа, ал ендеше менімен бірге жырлаңдар. Туған жерім Түлкібасым мекенім, оған жетер мекенді мен көрмедім. Дубай, Париж, Лондон деген қаланы Түлкібасым тұрған кезде нетермін. Төрт бауырмыз жанұяда тайғұлын, отбасым бар солар менің байлығым. 8 жасты әкем кеткен аллаға, анам баққан бауырында жайлымын. Жасайымнан өнерімді шындағам, Мұқағали шәмшілерді тыңдағам. Әуезіпте оқуымды бітіріп, бар өнерді өне бойға ұрлаған. Жан-жарымды іздеп жүрмін аралап, Қосылайық жобасында жағалап, Бауыржан мен Әлмир ағамын алғыз, қабылдаған шанс беріп бағалап. Шуылдақтан шыққан балаң мен болам, пейіліне мейіріме тең болам. Ханзадалық болып жатыр мінекей, әділдікке қанық болсын кен дала.
еркектер майдаланы бастады, жігіттікті жіптен жұқа тастады. Қайрат қайда, айбат қайда, ер қайда. Болса дағы ашық елдің аспаны. Енді бірі жарын таста безеді, өз бақытын дала шарлап кезеді. Ажырасқан ойрандатып отбасын, еркек емес бұл қоғамда езеді. Балалардың үйі толып барады, осы үрей ойландырды сананы. Қош шанарын терезеге үнілтіп, қалай тастап кетесіңдер баланы. Өлдері келді. Дүние мен сыйласатын заман ба, ақша бақыт әперер ме адамға? Айналмашы беу қазағым көр соқыр, қағаз үшін темір үшін наданға. Дәл осындай болып жүрдім мұғымда, бір ай екі ай баяғыда бұрында. Қазір қоғам басталғандай тіктеліп, қарап тұрсам осы күнде шынында. Ажырасқан отбасылар шектелді. Ажырасқан отбасылар шектелді. Өз бақытын қарабайлап кектелді. Бәрекелді, қойсаңшы ата осы жерде. Ой, бәрекелді балам, жаса жаса. Шап, бағындырған қандай жақсы жоқ болып, алам бізге қойып берген өткелді. Періштелер анасының жанында, шын бақыттың құшағында, бағында. Ой, жарайды. Айналмасын қарап тұрған құбылыс, иллюзия боп болмашы бір сағымға. Ой, бәрекелді балам. Еркегіміз еркек болып сақталып, отан қорғап әскеріне аттанып. Ата-ана баласы мен ұлым деп, ел жұртына жүрмес пе мақтаны. Ой, жарайсың, бәрекелді. Бай кедейге көмек қолын созып жүр, жақсылықты жасап жатыр озып жүр. Атақ қуған, ақша қуған заманда, дүниеден абыройым озып жүр. Ой, бәрекелді. Ой, жарайсың, балам. Көргенімді айтып беру қақмаған, өнерімді елім үшін сақтағам. Егеменді елде тұрам мен селі, қазағым мен осылай мақтанам. Егеменді елде тұрам мен селі, қазағым мен осылай мақтанам. Рахмет, балам. Димаш, ұлдарыңызға қош келдіңіз. Және қыз жігіттерге де мың алғыс, көмекке келген. Рахмет, мынау өнер көрсеткен біздің өнерпаздарға да қош келдіңіз. Тойы, Алла разы болсын. Нұреке, өзіңіз сөз бастасаңыз. Иә, бірінші мына өнер көрсеткен барша өнерпаздарға атсалысқан ағаларымызға барлығына үлкен рахмет. Шынында да қолдау ғой бұның бәрі негізінде. Демеу, қолдау, әйтеуір. Рахмет барлықтарына. Жалпы жақсы, негізінде мына қазақтың рухын көтеріп, қазақтың жаңағы болып атқан проблемаларын дейміз ғой, бәрін көтеріп, соның бәрін қозғап жатқанына. Бірақ не дегенменден бері сайыс болғаннан кейін, өзін таныстыру болғаннан кейін, оның бәрі қатты керек емес еді деген ойдамын. Өзіңді чөтке таныстырып, жаңағы барлығы атамызбен бірге отырып бастаған бәрі жақсы болды негізінде. Одан енді актуальный проблемаларға кеттік. Енді ол керек жоқ бет дегенде ойдамын. Өйткені бұл жерде таныстыру ғой өзіңді. Өзіңді таныстырып, әдемі қып жаңа осындай рудан шықтым, осындай елден шықтым. Бәрі әдемі келе жатты. Дегенмен де оны да қосқаның енді әйтеуір елім деп соққан бір жүрегіңнің. Әрине, сол себеп. Иә, сол себеп бар шығар енді. Елімді жырламай, қозғамай бір өтпесем, бір жігіттігіме сын шығар дегенің. Ол да дұрыс деп бағалайық. Жалпы ұнады. Сәттілік. Бауыршан, айналайын.
жақсы, жақсы. Димаш, молодец. Ата керемет, өте жақсы. Атаның қолындағы реквизит газет. Өте жақсы, мен соңғы рет газетті қашан көргенімді білмеймін сөзінің ашығы. Бұл таптырмайтын реквизиттің бірі қазір. Сөзіңіз бөлсем, кешірім сұрайым. Газет ішіне керек бөлес, 2 сағат іздедік бағана. Бармаған жерімізге мат газет табу үшін. Соған мен көңіл аудардым да, өйткені мен көрмегенім қанша жыл газетті. Ал сен соны ізденіп, тауып, атаның қолына лайықты етіп газет бергенің барлығы керемет. Домбыраны алып шыққаның керемет. Еркектер жайлы айтқаның тіпті керемет. Кәдімгідей қалай ұсақталып жатыр. Маған ұнайды сондай темалар бар ғой. Андай ұсақталып кеткен еркектер кішкене ер азамат болсын, отбасына қарасын, мінезді болсын, намысты болсын деген әңгіме мен көңіліме қатты жағады. Бай кедей және де жаңағы шығып жатқан көріністерді кезекпен кезек әрқайсына арнайы уақыт бөлгенде дұрыс болатын бет. Сәл түсініксізде болып қалды. Соны ескерерсің. Ол енді ескеретін дүние. Одан кейін енді атамыздың сөзі, енді атамыздың сәл кішкене қателігі шығар. Біз енді атамыздың әрбір сөзін естігіміз келеді, үлкендерді сыйлағаннан кейін. Соңында да мен атамның сөзін естігім келген, маған енді естілмей қалды. Мүмкін атамыз сәл күту керек пе еді жаңағы жарылып бәрі болғаннан кейін. Я бір естігім келді, не айтады атамыз деп та, соңында не айтқысы келеді, атамыздың сөзі қандай болады деп естігім келді. Атаң айтты, бірақ енді сәл зуқтан естімей. Шашылғаннан естілмей қалды мүмкін. Енді былай алып қарағанда, жалпы бұл таныстыруда бір өсиет болды деп ойлаймын негізі. Нұрекен айтып отыр ғой, енді мүмкін керек емес пе деген сияқты, бірақ таныстыруда жігіт енді ата басында айтып кетті ғой саған, былай енді өзіңді таныстырып, одан кейін бір қоғамды айта кетсең деген сияқты бір прозвасымен үлкенді тыңдайық, үлкендердің сөзін бағалайық деген сияқты ниетпен бір ерекше бір таныстыру болды деп ойлаймын. Бір жай ғана таныстыру емес, бір өсиет таныстыру, өзіңді де таныстырып, жігіттерді де қоғамдағы болып жатқан проблеманы да таныстырып кеткенің бір ерекше болды деп ойлаймын жалпы. Мен айта кетейінші, негізі Димаш сен өте өнерлі жігітсің, бұдан да мықты қылып істей аласың сен. Негізі, бірақ дайындық аз болып қалған шығар. Бұдан да мықты дүниені дайындап шығуға сенің қауқарың жететініне сенемін. Данияр. Иә, Димаш керемет деп айтқым келеді. Кереметтей домбыраны алып шықтың. Жаңа жерде сөз ұмытқасаң да атаға жаңағыдай соның өзі де бір не ғой, тапқырлық қой негізі, үйде жүрсеңші дегеннің өзі, иә. Жүргізушілерді қостың негізі әңгімеге. Негізі керемет болды, әдемі негізі шынымен. Жақсы. Рахмет, Димаш, өнеріңізге, сізді шығарып салайық. Қошаметпен, рахмет, Димаш. Ал құрметті көрермен, соңғы түйенің жігі ауыр деген қазақтың жақсы сөзі бар ғой, иә. Бұйырса, оныншы болып өнер көрсететін, таныстыруын айтатын, өзін таныстыратын ханзада, Әліби ханзадамызды қарсы алайық, келіңіз. Келген қонақ бар ма екен? Байеке, сізге қонақ келді. Қонақ болса келсін. Кіріңіз. Ассалаумағалейкум, Байеке. Уағалейкум ассалам, қош келдің батыр. Қош көрдік, қош көрдік. Кеп қапсын. Е, жөніңді айта кеттік. Кім болдың, қайдан болдың? Ал, Байеке, жөнімді егер сұрасаң, іздеп келдім алыстан. Ал, Байеке. Қалай жерді шалдың? Қалай жерді? Ал, Байеке. Жолықсам деп өзің. Жолықсам деп өзің мен. Қалай жерді шалдың? Қалай жерді шарладым? Жолықсам деп өзің мен, қалай жерді шарладым? Терейін енді көзіңше сөзімнің інжу маржанын, Әліби деген серімін, өнерімен талайды тәнті еткен жан жағын. Тегімді егер сұрасаң, сәрсенбінің ұлымын жалғап жүрген арманын. Айырудың баласы болдым. Руымды егер сұрасаң, ұлы жүз, білесің деп ойлаймын, ұлы жүздің албанын.
Жайғасайық, байеке, қымыздан бір алайық. Ой, отыр. Жайғасайық, тұрлет. Ой, саспа, әлі бейжан. Дым саспа. Әлі бейжан, таныстырдың өзіңді. Айта кетсең жөніңді. Қандай болды мақсатың? Жалғап кетсең сөзіңді. Байеке, сөздің шыны керек, таба алмай жүрмін жартымды. Қылықтары тартымды, түстен кейін жарыздеймін, батырып кешкі салқынды. Аптаның бес күнінде жарыздеймін, уайымдатып халқымды. Қазір түсініп отқан шығарсыз менің осы қалпымды. Түсініп отыр, Әлібейжан. Сонда үйленбегенсің ба? Жоқ, бай. Өй, ұят болатын. Сенмен қалай сөйлесем мен? Мына істі өзім қолға алмасам болмайды. Қазір сені байекең махаббаттың алаңына жолдайды. Сол жердегі мейірімді Бауыржан мен Альмира мына сені үйлендірмей қоймайды. Олай болса, жүр кеттік. Ай, бұрда. Бізге тапсырып кеттіңіздер ме? Әлібей, ортаға келіңіз. Қошемет болсын. Негізі шындығына келейікші, ә? Тазасына келген кезде? Тазасы айтайық, өйткені жігіттердің өзінде хабар бар, бізде дайындық барсы, енді екі күнге жалғасты, сенбі жексенбі біздің жігіттер демалған жоқ. Бірақ сол дайындықта ең сөзін жаттаған жігіттің бірі ол Әлібей болған. Сөзін мүдірмей айтып, дайындықта өнерін көрсеткен Әлібей, енді әл қазір білмеймін, қобалжып қалған болу керек. Және де Әлібей біздің суып салма ақындық қасиеті бар. Шын мәнінде. Шын мәнінде суып салма. Кез келген сөзге ұйқастырып, екі қатар, үш қатар, төрт қатар. Қазір де сынасаңыздар болады, жаңа қателікті мүмкін жөндеп кетеді. Бір сынап көріңізші, айтшы, біліңіздер жалпы баланы. Қан микрофонның құлағында тұр ба? Кез келген, Нұреке, бәрекелді. Кез келген сөз айтыңызшы, Нұреке. Кез келген сөз. Ханзада туралы бір, қан ұйқастырып. Ханзада деді. Қобалжым, Әлібей, мен сені бірінші рет көріптім бұнда. Ерасыл, сіз кішкене. Есіп жерші, Ерасыл. Осы ұйқасты жалғастыр кет. Ей, Әлібей, Ханзада боласың ба? Әрине, Ханзада біз боламыз. Осы жерде топты жарып шығамыз. Бүгін мүлдем болды. Бүгін болмады. Болды, Әлібей. Жарайды, мүлді. Болды, рахмет. Әділ қазылар енді сіздерге сөз берейік енді. Барым мен енді. Жалпы негізі шын жүйрік, жаңа негізі ақындығы бар деп жатсыздар ғой. Шын жүйрік негізі шында да қатты қобалжиды. Мына енді кейде мен де әнші болдым. Көп талай жарыстарға қатыстым. Сонда өте ана уайым болады да. Сол уайымнан дато мына жеріміз, міне демалатын жер диафрагма дейді ғой. Диафрагма шынында да істемей қалатын. Қазір сенде де сондай бір не болып тұр ғой, түсініп тұрмын ғой. Жалпы жақсы, әдемі, бірақ енді бұл кісінің жаңа главный рөлде бұл кісі емес, мына кісі көрінді. Басты рөлде осы кісі сияқты болды. Байекеңе қошемет тұрып қой. Рахмет, тамаша алып шығып, поддержка беріп, қасында былай-былай деп бәрін жасап тұрғандай. Солай көрінді маған. Енді бірақ қобалжудың арқасында бүкіл көріністі кішкене артқа тартып алды да, айтпасам, жалпы өнерлі жігіт екені көрініп ақты. Сосын қобалжыған соншалықты жаңағы жан жаққа елеңдеп кішкене солай бір қымыз шейік деді ғой. Көріністің жалпы сомасын бұзып алды. Жалпы сәттілік. Бауке. Біз жақсыдан бастаймыз да, соңында тілеміз ғой. Сіздер жаманнан бастап жақсы айтасыздар ғой соңында. Иә. Сол айтылатын әңгіме текст ұмыту, жаңағыдай өзіне акцент берілмеген, толығымен өзіне арналмаған. Сосын бір сұрақ бар, мынау реквизит жаңағы 5-ші номерде Ернарда көрген реквизит пе екен негізі? Или әр қатысушының өзінің арнайы реквизиті бар ма? Бөлек. Жеке-жеке әрқайсысы. Жеке-жеке. Тек ыдыс қана бірігіп қолданған, әйтпесе жеке өздерінікі. Мүмкін жалып барлығы бір реквизит ала салма деп ойлап тұрмын. Бір жерден алып. Иә, бір жерден алып екеуі. Сосын дағы бір айта кететін дүние. Енді эфирде 4 сағат жүріп жатқаннан кейін көбісінің өзінің таныстыруында қосып мен андай жаман ойым жоқ. Көбісінің таныстыруында Бауыржан мен Альмира деп жатыр. Дұрыс. Айтылу керек шығар, бірақ бүкіл Қазақстан біледі сіздерді жүргізетіндеріңізді. Таныстыруды оны айтып
қажет жоқ деп ойлаймын. Енді Бауыржан Альмира деу арқылы мүмкін қошемет, может шапалақ шығар. Енді дегенмен жақсы ойдамын, енді айтып отырмын ғой. Иә. Сәттілік Әлібей. Шекілік көп бұйырса, одан да жақсы болып шығасың деген ойдамыз. Сарапшылар. Негізі енді қазылар енді қатты сындырмау үшін айтып отыр ғой енді. Бірақ примерно балың біліп тұрсың ғой енді іші. Енді бұл сайыс қой енді Әлібей. Жоқ, мен бал мен бермеймін ғой, бірақ сонда да бал уже понятно деген сөз ғой негізінде. Бүйтіп шындығынан қарасақ, и жаңада ана жерде сендердің бір біріңмен бүйтіп сөйлескендерің көбісі өлеңмен екен, ол да қиын негізі. Дәке қатты кетіп барсыз, дәке қатты кетіп барсыз. Сәл сабыр, өйткені бізде жарнама, жарнамадан кейін ер жігіттің де пікірін сұрайтын боламыз, құрметті көрермен, жарнамадан кейін. Қымбат көрермен, жарнамадан оралдық және белгі Джулияның қолында, жазып алыңыздар. Таңдаймын. Ханзада деп кімді таңдайды екен біздің Джулия ханым? Енді жігіттер түгелде өнерлерін көрсетті, қымбатты көрермендер. Иә, бірақ ер жігіт деп пікір қалып қойып еді, ер жігіт, иә. Айта кетсем болады ма? Аға, рұқсат болса. Енді мынандай нәрсе ғой, жаңа Нұрекең айтты ғой, өнерде жүрген адам осы кісілердің артынан еріп келе жатқан іні буымыз. Конкурстарға талай қатысасың, өлеңнің сөзін толық жаттап аласың, бірақ бір осылай соңына таман шығып қалатын сәттер болады да. Анау бірінші нөмір шығады, екінші нөмір шығады, барлығы шығып, соларды күтіп, адам жанып кетеді да. Ана неден, қобалжудан жанып кетеді. Қобалжу санаңды билеген кезде, ол бір ай жаттадың ба, бір жыл жаттадың ба, ақынсың ба, басқасың ба, барлығы ұшып кетеді. Сол себепті де Әлібейге түсінікпен қарауға болады деп ойлаймын негізі. Әйтпесем, оның талантына, ұйқастарына, өлең шумақтарына ешқандай күмән жоқ. Сондықтан да енді солай болып қалды енді. Иә, бізде енді уақыт тығыздығына байланысты біздің әділқазы алқаларына дәл осы жерде отырып, екеуіңіз орындықты жақындатсаңыз дұрыс болушы еді. Біз сіздерді сыртқа шығарып жібергіміз келіп тұрған жоқ, өйткені көрерменге жаман ой тастағымыз келіп тұрған жоқ. Енді әркім әртүрлі ойлайды ғой, құрметті қатысушылар, солай дұрыс болады деп ойлаймын. Осы жерде екеуіңіз өзара ақылдасып, кімге 10 ұпай бересіздер, кімге 9 ұпай бересіздер, әркім өздеріңіз үшін. Бірдей болу шарт емес. Түсінікті ғой, иә? Ал біз қатысушылардың өзінің ойын білдіре берейік. Иә, енді мына жерде Әлібейді бәрі қолдап жатыр ғой, түсініспеушілікпен қарауға болады деп ше. Бірақ мен айтқым келіп тұр. Макош, сөзің аузыңда, бізде Жандос кіріп келіпті. Бұл тәттілер. Бұл тәттілер еңлікке. Еңлік. Еңлік. Келіңіз. Кімнен? Қады бар. Қаты бар екен. Құлпынай тәттілердің ішінде. Еңлік жаным, туған күніңмен бақытты бол, Гауһар тәтең, Гүлдана жеңгең. Рахмет. Ал бұл Нұрдәулет пен Аидаға Қырғызстандағы. Нұрдәулет, Аида, сіздердің қолдаушыларыңыз, Қырғызстандағы қолдаушыларыңыздан. Қырғызша жазылыпты, Аида өзің оқисың ау. Нұрдәулет қабақ шытып кетті. Иә, ұят болып қалмасын. Нұрдәулет, Аида бақтылы болғыла, Қырғызстандан қолдау чөйежелерің, біз ішенеуіз Нұрдәулет жеңішке лайықту алға жына егелек. Чоң рахмат! Рахмет! Көп! Жайғасыңыздар, ас болсын, қолдау ретінде. Құрметті көрермен, тағыда бір рет айтта өтсек. Жандостан кейін айтайық. Бұл сыйлықтар? Бұл сыйлықтар Зарина мен Расулға қолдаушыларына. Вау! Зарина, Расулбек, келіңіздер бірге ортаға. Не деген қолдаушылар? Ішінде хат бар екен. Қолдаушыларын парақшаларын жазыпты ешқандай. Сөзі бар, е? Расул мен Заринаға. Барша қолдаушыларына Расулға жеңіс тілейміз. Керемет, қолдаушыларына мың алғыс. Жайғасыңыздар. Үлкен рахмет біздің қолдаушыларымызға, Алла разы болсын, бізге тілеген тілектеріңіз мың есе, жүз есе болып қайтсын деп айтқым келеді. Рахмет көп. Бұл? Бұл Алия ханымға, кімнен екені белгісіз. Кімнен екені белгісіз дейді. Алия ханым, келіңіз. Сурет бар. Алия ханым, күлсеңізші сыйлық беріп жатыр ғой, иә? Мүмкін Төребек мырзадан шығар, иә? Мүмкін. Ашайық па? Иә, ашшы, көрейік та.
қандай әдемі, е? Хаты ештеңе шоқ дейді. Белгісі жаннан курьер өзі жеткізіпті. Рахмет, не болғанда да енді. Хатын жолдап жүрі көре кетті. Иә, сау ба, бізде күттік-күттік хабарым бермеді. Жақсы жайғасыңыз. Құрметті көрермен, сіздерге тағы да бір рет естеріңізге сала кетсек, сіздер жаңа қатысушылар өнер көрсеткен кезде жеке-жеке дауыс беру болды ғой. Енді сіздердің алдарыңызға жаңа QR-ды шығарамыз. Бұл QR-ды сіздер ұялы телефонның камерасы арқылы, сканерлеу арқылы сіздер әр фаворитіңізді таңдап, ішінен мысалы Шерхан, мысалы Ерасыл, мысалы Димаш, Ернар, Айбек, Нұрболат, Нұрдәулет, Тимур, Расулбек, Әліби деп өздеріңіздің фавориттеріңізді таңдап, ішінен 10 жігіттің ішінен дауыс берсеңіздер болады. Сіздерге осы эфир аяқталғанша, эфир біткенше қосылып тұрады, өз фаворитіңізге дауыс беріңіз. Ал біз енді әділқазы алқаларын ақылдасуға жібердік, ал Макош бізде пікір айтып жатыр. Оф, қыздар пікір айтайықшы, өтініш. Мына жерде Алибиге түсіністікпен қарайық деп айтып жатыр ғой. Енді бірақ білеміз ғой, біз ортаға шыққанда қыздарды төмен түсіріп салғаласып отқанда бірінші орын алады ғой. Осыны да жаттап келуге екі күн мүмкіншілігі болды ғой Алмира ханым. Сол үшін ешқандай оправдание көріп тұрған жоқпын Алибиге. Осы айтыскермін деп мына жерде отырып салғаласып отырады қыздармен түсіріп төмен. Сол үшін мен ойлаймын, это вообще ужасно. Негізі дәл бүгін өтініш негативтеріңізді шашпасаңыздар екен деймін, иә, осы бір апталықта. Неге? Өйткені ортаға шығып өнер көрсету, жалпы ортаға шығу ол оңай дүние емес. Жоқ, Алмира. Мейлі, мен түсінемін, Макош, сіздің іштей бір ұнатпаушылығыңыз бар шығар, бірақ дәл бүгін бұны айту қажет емес, Мадина, иә? Я, Макош, это личная неприязнь. Қосылай қаншайымы болады, сол кезде сізде өнер көрсетесіз. Сізге сын айтса, ол өте өкінішті болады. Мен қосылай қаншайымында болмаймын өкінішке орай, себебі мен тұрмысқа шық кетем ол уақытқа шын. Бұйырса, сол күнге жетейік, аумин. Жоқ, шынымен де Макоштың енді аузынан шығатын тек қана негатив байқаймыз ғой. Ладно, ничего страшного, ондай болып тұрады. Өмірде сол мен айтқым келгенім, Алибиді мен қолдағым келіп тұр. Қалай айтады, басы ащы болса да, аяғы тәтті болады дейді ғой. Мен әлімге дейін сенемін, Алиби мықты жігіт. Просто шынымен де қобалжу просто қатталып кетті, да? Жоқ, қыздар, былай болсыншы, бір өздеріңіздің бір бағаларыңыз секілді бір ойыңызда бір нанқы мына бір, нанқы бір деген сияқты. Бауыржанымызға мен айтайыншы, мен бүгінгі жігіттерді бірінші турдың аяқталуымен құттықтаймын басшаларыңызды. Негізі барлық жігіттер молодцы дегім келеді. Себебі барынша енді тырысып жатыр, кейбіреу сөзге қарады, қарама дегендей, болашақта енді өздері дұрыстала жатар дегім келеді. Бірақ та енді менің өзімнің фаворитім, енді барлығын көріп шықтым ғой. Бүгінгі күннің жұлдызы, бүгінгі күннің деп астын сызып жатырмын. Мен өзім Нұрдәулет деп айтқым келеді. Ал және де егер де мынандай бір не болса, мысалы да, көрермен көзайымы деп мен Ерасылға берер едім. Осылай қысқаша қайран. Өзіңнің жеке ойың ауыр екен. Меніңше бүгін Димаш молодец деп ойлаймын. Көрінісі мен прям көріп аплодировала прям. Нұрдәулетке келгенде енді мен өз сөзімде өзім қаламын. Бәрі, ну, кейбіреулерінде тоже әке шешесі жоқ и так далее. Оны мына жаққа все хотят бірінші орын алуға, үлкен бал істеуге, но таким жалостным образом керек емес еді деймін да. Әлі сол менімде мен қаламын. Жоқ, зачем так жалостно, не жалостно? Өмірдің өзінің несін айтып жатыр ғой. Жоқ, енді Регина. Адам басы болмағаннан кейін түсінбейді. Тыныш. Мен айта кетейін, Альмира ханым, негізі осындай сөз бар ғой. Ит үре береді, кербен жүре береді. Үретін иттер үре берсін, біз алға жүре береміз. Көп рахмет. Былай қалайықшы қыздар, тек қана бір сәттілік тілеп, сондай Мұса сөйлесін, Мұса да жігіт қой, ер азамат. Қыздар, мына жерде не болып жатыр? Шынымен кішкене ойынға бұны кәдімгі конкурс ретінде сөйтіп қарасаңыздаршы. Жалпы барлығын көріп отырдық. Мына жерде құрметті жігіттерге бір асынсыз айтқым келіп тұр да. Арнайы жазып келген арнау сөздермен реквизиттер екеуі кәдімгідей екеуі екі жақ қарап кетіп жатыр. Негізі қазақилықты көп нәрсені дәріптегісі келді, бірақ екеуі екі жақ байланыс жоқ сияқты менің ойымша. Сосын енді мына жерде асынсыз айтатын жігіттер болды, енді асынсызып кетейін десем алалағандай боламын ба деп тұрмын да. Бірақ барлығына бірдей сәттілік тілеймін. Десек те енді бірақ сүрінген кезде кешірім болмайды ғой. Негізі сен додаға кірдің ба, сүріндің ба, сен ол кешірілмейді, ол сол айтылу керек, ол айтылатын нәрсе, ол тарихта қалады. Сондықтан шын додаға келіңдер, мынау басы ащы болса аяқ тәтті болсын, бұйырса келген сатыларда кәдімгі тиянақтылығымен аудиторияңмен ойласындар. Мынау қандай керемет көрініс көрдік жаңа алдымызда ше.
бөлісіндер солармен идеяларында керемет дүние әкеп көрсетуге болады. Себебі бұнау YouTube-та қалатын керемет тарих. Иә, дұрыс айтасыз. Рахмет, Мұса. Және де әділ қаз алқалары сіздер әлі аяқтаған жоқсыздар ма? Анара ханым. Сәл қалды дейді. Анара ханым. Бұл сайысына аты өзін таныстырып кету сайысы. Сол сайыста именно Нұрдаулет өзін толықтай прям өмір баяны қалай өткенін жақсылап айтқасын. Маған наоборот, енді жігіттер ренжімеңіздер, ешқайсысын түсінікті болған жоқ, қалай немен өзін таныстырып кеткен жоқ. Ал именно Нұрдаулет өзін жақсы таныстырып кетті. Сол үшін мен осы қолдаймын сізді. Жақсы, рахмет. Арина. Мен өтініш. Мен жаңа көріністе, мен тек қана жалайсы көріскен жоқпын. Жетіске жеткен жерлерім де бар. И құлап төмен қарай кеткен де бар. Ақ жол, қара жол, ақ жол, қара жол. Соңында мен қайтадан ақ жолға келдім. Мен соны көрсеттім. Өмір ақ пен қарадан тұрады деген мағынада келтірдіңіз ғой, иә? Арина. Иә, Альмира ханым, бағанағы өнер енді керемет өтті, жігіттерім бәрі бір-бірін көрсетті. Біз негізі күтпеген адамдар негізі өздері асып өнер көрсетті. А өзіміз күткен адамдар кішкене қалып қалды дегенде. Енді жігіттерге айтқым келгені, енді әлі 4 сайыс бар. Әргімді сол сайысты бір-бірін көрсетеді дегенде. Әлі алда көп. Сендерге сәттілік. Енді не деймін енді? Тимур ерекше болды. Ерекше осы кісі болды. Әрине. Екі күннен кейін шетелге кету керек, Арина. Айжан ханым. Жаңа осы жерде былай айтып жатты, 8-ші сынып деген сияқты мектепке теңіп атты, жоқ дегім келеді. Осы уақытқа дейін жігіт сұлтанын көргенде, общий айтатын болса, 10 балдан 9 бал беретін едім. Жігіттердің арасында сөздерін ұмытқалы болмаса, барлығы жақсы болды. Негізі мен үміт күткен Шерхан мырза болған, сонымен Әліби болды. Енді іштем етпейді, бүгін бірінші күн ғой. Жаңа Нұрдаулет айтып жатты, неге ондай аянышты айтып жатыр деп. Енді өмір сондай болса, сендерге басқаша қалай жеткізеді ол өмірін. Одан кейін атап айтатын Ерасыл енді молодец, мен күтпедім Ерасылдан. Бұнда өнерді биде болды, көріністе болды, барлығы болды, күшті тамаша. Жігіттер сәттілік, сынбаңыздар бүгін бірінші күн барлықтарыңызға. Қоса кетсем, енді жүрелерде өз ойын пікірін білдірді, сарапшы болып бізде ой пікірімізді білдірді қой, бірақ жігіттерден сәл бір қабақтарынан байқаймын, бір болды ғой енді Даниярдың да менің де болмаса жүрлердің де тарапынан қатты айтып қалған сәттері. Оны енді қатты бір неғып үйтіп айтып тастады деген сияқты бір ренішпен қабылдамаңыздар деген келеді. Өйткені жаңа Мұсаның сөзіне қосыла кетемін, бәйгеге түстің, шаба алмай қалдың ба, онда басқаға ренжіме, ешкімге ренжіме. Иә, дұрыс айтасыз. Және де әділ қаз алқалар дайын екен, ортаға келсеңіздер. Нағыз қобалжитын сәт осы, құрметті көрермен. Бірақ жігіттер, бәріңді арасыңдар. Иә, бәріңіз мықтысыздар, мойындаймыз, өнерлісіздер. Ортаға шығайық, ортаға келіңіздер. Ортаға жарқырап, бір шетте мен тұрайын, бір шетте Әлмира тұрсын, келіңіздер. Ортаға қысыңыздар бізді. Ал, жаймен деп бастаймыз. Қай ұпай санынан бастайсыз, өздерің шешім? Жалпы енді. Жоқ, былай істейік. Бірден емес, әр бірінші нөмірде кім көрсетті, оған қанша ұпай, неге қанша ұпай деп бастайық. Өйткені бірден бастасақ, белгілі болып қалады, кімге қанша ұпай қалғаны. Былай болса да белгілі болатын сияқты, бірақ өздерің шешім. Жоқ, ол кезде шатасу көбірек болады. Бұл екен, былай жасайық, жігіттердің еңбегін елеп ескеріп, алдымен рахметімізді айтып алайық. Барлық қатысқан жігіттерге рахмет, барлығында ханзада деп санауға толығымен болады. Барлығы енді дайындалды, шама шарқының келгенше өнерлерін көрсетуге тырысты. Бұған қатысқанның өзі негізінде оған жүректің жаңағы дух дейміз ғой, барлығын талап етеді. Өйткені сөз оқи алмаймын, мен өлең оқи алмаймын, мен қатыса алмаймын деп қатыспай қоятын да жігіттер болуы мүмкін ғой. Сондықтан барлықтарыңа рахмет қатысқандарың үшін. Енді мына сайыстың аты сайыс қой енді. Біздің бағамыз ештеңе шешпейді деп ойлаймыз. Енді біз тек қана бағамызды қойып беріп отырған әділ қазымыз ғой. Иә, былай істейік онда. Жаңа Бауыржан айтқандай істейік, иә, шынымен де. Бірақ ұпайды не үшін бергеніңізді және жігіттің атын соңында бересіз ғой. Кім бір үштікті бір соңында айтасыздар да? Жоқ, әр есімді соңында айтасыз ғой, ұпайыңызды айтып, не үшін екенін, одан кейін барып жігіттің есімі деген. Негізі бізде былай болып тұр, Нұрекен екеуміздің негізі ойладық, ойымыз екі жақтан шығып кетеді деп, бірақ бірдей болып шықты. Сондықтан қалай болады? Айта береміз ба? Айта бер, иә, бастап өзің айта бер. Елеп ескерілген дүние, көп талқыланған дүние, ол бізде жаңағы связка дейміз ғой, сәл құрастырылмай қалғандықтан
сөздерінде іркіліп қалғандықтан үш деген балды біз... Жоқ, бірден бастайық. Бірден бастайық. А, бір деген балды. Бір деген ұпай кімге берілді деген. Сізмен емес па? Жоқ, мен жаңа қаттан екінші рет түсіндірдім ғой. Дайдықтың аздығы, өздеріңіз біліп тұрсыз, бір деген ұпайға кім ие болатын, еш ренжімеңіздер, сайыстың аты сайыс. Өздеріңіз әрқайсыңыз мықтысыздар. Дайындық аз, текстке қарау, ешқандай бір таңғаларлық дүние болмады. Бір деген ұпайдың иесі. Ерболат, Нұрболат. Ерболат, Нұрболат. Реніш жоқ шығар деп ойлаймын. Қайда отыр? Иә, еш реніш болмасын. Екеуіңізде де шешім бірдей ма сонда? Бірдей. Ұқсап тұр, иә? Ұқсап тұр. Тұрғанда екеуміз бірге бір шешім қабылдадық сол. Жақсы. Екі деген ұпай кімге бұйырды? Образы жақсы. Образы жақсы. Әдемі. Дайындалған. Бірақ дегенмен ең айта кететін дүние, қасына жетіспеушіліктер болмады, массовка болмады дедік, ол бізде Касимов Расылбек. Үшті айтасыңыз. Үш деген бал кімде? Үш бізде жалпы жаман емес, жақсы өнер көрсетті, қазақи киімдермен шығып, өзін жақсы таныстыра білді. Дегенмен де енді қатты бір көңілден шыға қоймаған ниетпен бізде Мүсілім Айбек. Жалпы деп атқанымыз ғой енді, көрінісі бәрі ұнап, иә. Жақсы. Келесі. Айбекке үш ұпай. Үш ұпай Айбекке, иә. Төрт ұпай... Төрт деген ұпайға ие болатын, енді айтып жатырмыз, жаңа қате кемшіліктер көп болды, сол себепті де, өйткені қате кемшіліктер айтылған кезде барлықтарыңыздың естеріңізде қалды деп ойлаймын, өйткені ол соңғы шықты. Касимов Алиби. Барлық айтылған міндер естеріңізде шығар. Төрт ұпайға ие болған Алиби. Бес деген ұпайды, Нұреке, өзіңіз. Бес деген ұпай дегенді ойлана келе қалай қыламыз, қайда қыламыз, қайда жібереміз деп Төкенов Ерасылға бердік. Бес ұпай Ерасыл жалпы негізі ұнады, өнері тамаша, солай баға шықты енді. Иә, ақылдаса келе солай ойластық. Енді осында бар реквизиттерді қолданғаннан кейін, массовка аз болғаннан кейін, мүмкін тычка жаңаға әзіл қостыңыздар ғой, сол әзіл кішкене қойшы деп кетіп қалған кезде мүмкін сәл әзіл керек пе деп ойладық. Келесі. Алты. Алты. Реквизиттер жақсы. Ата жақсы. Ата мен связка аз. Атаның сөзі аз. Сол жерде өзін таныстырып кету керек деген ниетпен ортаға шығып бір әнмен көтеріп артынша қара өлеңдетіп кеткен бізде Бараков Ернар. Алты деген ұпай. Жаман емес, менің ойымша жақсы ұпайлардың бірі. Енді жетінші ұпайды біз жалпы өзіме ұнады. Бірақ енді кішкене қазақша білмейім, қазақшан енді үйреніп жатырым деген екен, кішкене біраз шикіліктер болып, алда да болашақта сабақ болсын, құдай қаласа қазақ тілін мәртебесін көтере берсін деген ниетпен жеті деген ұпайды біз Төлепбергенов Тимурға берді. Негізі басында айтып кетті ғой, енді қазақша білмеймін деп тұрсың, бірақ жеті деген ұпай жаман емес деп ойлаймын. Иә, өте. Төрттік қой, былай айтқан кезде. Төрттік, жақсы жетістік деп ойлаймын. Келесі де осындай сайыстарға сен тақылдап тұрып қазақша сөйлесін деген ниетпен осындай дүние болып жатыр. Демек, әділ қазы алқаларының ойынша, қалауынша, шешімі бойынша бүгінгі таныстырудағы төртінші орынды иеленген ол біздің Тимур болды. Иә, жұмыссыздық проблема болды, ата-анаға ұрысу болды, соны да елеп ескердік, жұмысқа бардық, менсінбейтін бастық деген сияқты соның барлығын ескердік. Одан кейін бізде сегіз... Иә, одан кейін сегіз деген ұпайды құрметті көрермен біз әрине жарнамадан кейін бірге. Құмат бірімен жарнаманың оралдық және де белгі Ринаның қолында не деп тұр екен? Отырып қалдым. Аха.
Жақсы, ары қарай жалғастырайық ау, ер жігіт. Осы орайда қоса кетсем бола ма, біз бағана жүрелермен бірге сарапшылар бір кемеде едік қой. Қазір кемеден сәл бөлінетіндей болып тұрмыз да. Неге? Бөлінбесек болмайын деп тұрған сияқты. Мүмкін енді бұл кісілер шатастырып алған шығар енді. Нұреке, Бауыржан, шатастырып алған шығарсыздар. Менің ойымша Айбек пен Әлібидің балдары орындары шатасып кеткен сияқты деп ойлаймын. Тоқтай тұрыңыздар. Бізде Айбек 3 ұпай алды, Әлібиде бізде 4 ұпай. Соны айтып жатсыз ба, орындар шатасып кеткен сияқты? Иә, былай енді бағалап қарайтын болсақ деп жатырмын да. Данияр, сізде сойған келісіп отырсыз ба? Жоқ, мен негізі одан да бетіп жоғары қойғым келіп тұр негізінде Айбекті. Айбекті кіммен, Тимурмен шатастырып отырған сияқты менің ойымша. 7 ұпайға ма? Иә, менің ойымша кімнің Айбектің шыққаны сөздерінің барлығы ровный болды да, былай жатқанда. Ұмытпаған жаттау жағынан, иә, қағазға қарамау. Қараған жоқ, иә, сонысы. Тиянақтылығы жағынан. Жақсы, өздеріңіз шешіп көріңіздер, енді құлақ асып. Жалпы, иә, солай ақылдастық біз. Ақылдастыңыздар ма оны да? Иә, солай ақылдаса келе шешілген дүние болды. Негізі, иә, кішкене сондай өте қиын ғой негізі ше, бұны шешу. Бір деген балды біреуге қою, кімнен бастаймыз? Әрине. Шында да оңай болған жоқ. Айбекте барлығы жақсы болды. Мына жерде қазір мысалға бізде тартыс болып тұр. 8-ді біз негізінде айтпаңыз. Айтпаңыз. Иә, мысалға деп тұрмын да, соны қиын болып тұр. Жа Әлібиге негізі төмен бал қойып тұрғанбыз негізінде. Бірақ ескере келе жаңа өздері бүкіл халық айтып отыр да, ақындығы бар, негізі өнерге жақын. Барды бар дегеніміз болып қалды. Барды бар деп. Содан кейін баланың сағын сындырмайық. Айбекте әнші деп қосып тұрсыңыз. Сағын сындырмайық. Тимурдың харизмасы күшті, биші ол деп бәрін қосып отырсың. Жоқ, Тимурдікі енді бұғанда бір шабыт болсын деген ниет қой негізі. Тимурдікі негізі біле білген адамға жаман шыққан жоқ негізінде. Құрметті әділқазылар, кешіріңіздер. Танысымыз емес, тамырымыз емес. Жақсы. Нұреке, лучший. Негізі былай да, по факту айтқан дұрыс сияқты. Негізі ол шпагатқа отыратын еді, қазір ұмытып тұр да. Негізі ол сальто тастайтын еді, ол дегеннен гөрі қалай бар солай айтқан дұрыс болатын сияқты. Жоқ, енді әңгімеге тие кетіп жігіттердің кішкене сағын сындырмау мақсатында айтып жатқанымыз ғой біздің де, иә, мысалы ол ұпайды ешкім. Иә, негізі жігіттер енді ұпай шешпейді ғой, ертең әлі алда халық көрсе болды деп. Халықтың алдында енді дауыс береді халық. Дауыс береді, сонымен шешіледі ғой енді, иә. Жарайды. Біз қай жерге тоқтатып және ауыстырмайсыздар, иә, ештеңені? Болды, осы қалып қалады. Енді Нұрекенің ойын сұрайық, 8 деген ұпайды кімге арнадыңыз? Негізі екеуіңізге екі түрлі дауыс болып тұр ма сонда? Соны мен де түсінбедім. Соңғы жағына келгенде кішкене өзгеріп отыр ғой. Жалпы 8-ді енді былай істейік, онда өзгеріспен қалсын, әркім өз ойын айтсын. Иә, өзгеріспен қалсын онда, иә. Өзгеріссіз 8-ді сіз айтыңыз. 8-сіз, сосын сіз өзіңіздің 8-іңізді айтасыз. Жоқ, бірақ ол қалай саналып қалады кейін? Жоқ, енді қарасаңшы, екеуінің ойлары бір жерден келіп тұр бүкіл санда. Жоқ, былай әлде екеуі шешіп алсын ба? Бізде былай болады ғой, QR кодпен және де екі әділ қаз алқасының бөлек-бөлек ұпайларын былтыр біз сөйтіп үшеуін қосып бөлек ұпай саны шығады. Ол кезде міне нақты шешіледі. Ал дәл қазір сіздер егерде басын бөлек-бөлек бастап, мысалы сіз 3-ті Әлібиге бергіңіз келіп 4-ті Айбекке берген кезде, сіз 7-ін Айбекке беріп, мысалы жаңада екеуіңіздің сөздеріңіз мүлдем ұйқаспай қалды. Сол жағынан сол кезде барып халықтың QR-дан шыққан дауысын қосқан кезде әділ баға шығар еді деп ойлап тұрмын. Онда басынан сразу бөлек-бөлек жаза беру керек, ақылдаспай, иә? Сіздерде қағаздарыңызда мен жаңа байқап тұрмын, бөлек-бөлек жазылып тұр, бірақ соңғы нәтижені кеп бірдей қып тастағансыздар. Жоқ, түсінікті ғой, енді әркім өзінің ұнамаған жерлерін жазып келе жатты да, бірақ бастапқы бірден 6-7-ге дейін, ұпайға дейін Нұрекенің ойымыз бірдей болды. Бірақ соңғы жағына келген кезде біз таласып қалдық. Онда былай істейік, екі әділ қаз алқасында жазамыз, иә, бірдей кестеге. Бірдей 8-ге дейін ойларыңыз бірдей болып келеді да, 8-де ауысып кете салады, иә? Солай қыламыз ба? Солай болып тұр дейді, шын мәнінде де солай бір дейді. Жақсы. Сіздің ойыңызша 8 кім, қалай жазасыз? Негізі біз шешім бойынша 8-ді ойлана келе негізі Еркебай Шерханға бердік. А бірақ менің ойым Шерханды 9-ға ауыстырсам ба деген. Болды. Ауыстырып тұрсыз. 9-ға ауыстырып тұрмын. Демек соңғы шешіміңіз? 8 кімге бұйырып тұр? 8 Жылқыбай Дінмұхамедке беріп тұрмын. Димашқа 8. Үшінші орын, иә, Әділқазының шешімі бойынша. Менде 8, мен ойымды айтайын. Сіздің 8? Менде 8, дәл солай Еркебай Шерхан қала береді. 8 деген ұпай Шерханда
9 сізде Шерхан болды ғой? Аха, менде Шерхан болды 9. Менде Димаш болды, Дінмұхамед 9 ұпай болды. Енді білесіздер. Өздеріңіз бір атаңыздар енді. Енді шынында да бағана айтылып отыр ғой, негізі жылап, сықтап, онымен халықтың жаңағы жылау мен ықыласын солай тартып алды деп. Негізінде олай ол пікірге мен келіспеймін. Бұл жерде мақыл өзінің өмірін жылап сықтап көрсеткен күннің өзінде де оны көрсете алу бар, оны ойнап шығалу бар негізінде. Солай ғой, а? Ол рас. Мысалға, әркімнің басында әрқайсымыздың проблемамыз бар, бірақ соны көрсеттесе осы жерде, дәл солай көрсете алмайды. Кесінше жасырады я кейбіреуі. Жасырамыз, жасырмаған күннің өзінде де дәл солай жүрекке жеткізіп, дәл солай ойнап беріп көрсету мүмкін емес негізінде. Сондықтан бұл жерде барлығын таза, шынайы жүрекке жеткізіп көрсете білген біздің бауырымыз Төлепберген Нұрдәулет. Қарайсыз! Қарайсыз Нұрдәулет! Я, Арине, басқа жет қалмады. Жақсылығын жақсылығын айта кетсін деп жатқан ма? Я. Он ұпай бізде, Нұрдәулет, он ұпайды иеленді. Сөзсіз, ешқандай негативсіз, ана өмірін көрсетті, бүйтті сөйтті емес. Қолынан келсе адам істереді, істей алмады, демек сын пікір мін болады. Істедің, істей алдың, көрсеттің, айттың, ашылдың. Бүгін барлығын шығарып тастадым деп ойлаймын. Ішіңде жинап жүрген дүниенің барлығын солысы ұнады. Әжесінің баласы, молодец, красавчик. Жігіттің жаңағы бабымен таласаң да бағымен таласамайсың дейді ғой. Негізі көп жігіттерде шынында да мойындау керек қой жігіттер. Бабы онша болмады. Міне бабы шапқан жігіт Нұрдәулетке достойын алды. Алдымызда бір апта бойы жалғаспай ма? Әрине, әлі 4 сайыс бар. Және де осы таныстырудың халық беретін шешімі бар. QR-кодпен дауыс береді. Сол екі шешім қосылып, кім бірінші орын екен, соңында нәтижеге анықтайтын боламыз. Ертең бұрының бағы жаңып көтерім мүмкін. Сіздер берген дауыстың қорытындысын айта кетейік. Бірінші нөмірде Айбекте 6 ұпай алды. 6 ұпай, екі әділқазыны қосқан кезде, иә? Расулда 4 ұпай, Нұрдәулетте 20 ұпай, Нұрболатта 2 ұпай, Ернарда 12 ұпай, Шерханда 17 ұпай, Ерасылда 10 ұпай, Тимурда 14 ұпай, Димашта 17 ұпай, Әлібиде 8 ұпай. Бұл демек әділ қазалқаларының өздерінің бағаларын қосып санаған кезде, иә? Сіздерге мың алғыс, Нұржан аға, Бауыржан, отбасыларыңызға сәлем айтыңыздар, бізді соңына дейін тамашалаңыздар. Сіздер енді бастап бердіңіздер, шымылдығын тұрып бердіңіздер осы жарыстың. Алда сіздердің жолдарыңызды берсін, мықты дүлділу атансын деген келеді. Рахмет айтамыз ба қатысушылар, қошеметтеп шығарып салайық. Рахмет бергендеріңізге. Құрметті көрермен, енді таныстыруды бір арқамыздан жүк түскендей болды негізі. Тақымызды қысып отыр едік соңына дейін. Құрметті көрермен, негізі бізде бүгін еңліктің туған күні болатын, иә? Және де Әли ақанды туған күнін құттықтадық. Барлығын қуанышпен бастап, қуанышпен аяқтап жатырмыз. Және де бізге келген бір қонақ бар екен, құттықтап келген. Білмеймін неге, кімді, жаңағы сыйлық мүмкін Әли ақанымның иесі ма? Шақырайық, келіңіз. Вау! Барлықтарына қайырлы кеш. Және де, мақа Аққуды. Аққуды саған. Аққу. Видеода көріп қалған мұнда, бір видеода бүйтіп кәдің бүйті отырды, оны атып қалған. Я, қалғыз қалай? Уақыт қысқа, нұсқа дегенде уақытығыз. Бір тосымды айтып кетейін, тілегімді ауырма, сырқылама, еңлік, барлық жақсылық тілейм. Сен ата-анаңа рахмет, осындай сүйкімді жан туып бергеніне. Және де мен таныстықты ертен болашақта таныстығымыз ары қарай жалғасып, барлығы жақсы болады деген ойдамын. Рахмет, көп-көп.
Ал, қымбатты көрермен, бүгін осымен біздің бағдарлама тәмәм. Алда қостылай ханзадасы кім ұтатыны барлықтарыңыз көретін боласыздар, және де сіздерден де қолдау күтеді біздің қатысушылар. Сондықтан да бізбен болыңыздар. Я, құрметті көрермен, барлық жігіттерге қолдау білдіргендеріңізге сіздерге мың алғыс. QR-кодтың дауысы әлі де барлығы саналады. Кішкене сайтта барлығы енді адам көп жазылып кеткеннен кейін кішкене өзгерістер болып жатқаны бар. Бірақ уайымдамаңыздар. Барлығы саналады. Жігіттер, сіздерге барлығыңызға рахмет. Сіздер мықтысыздар. Бұйырса, құрметті көрермен, ертең қостылай ханзадасының екінші кезеңі басталады. Бізбен бірге болыңыздар.